Рахим. Қадірменді қажыға ниет еткен аталар, апалар, бауырлар, әуелі Алла Тағала сан шүкірлер болсын, пайғамбарға сан салықтар болсын. Әрбір істің басы бісмілләмен басылады. Сол үшін бүгінгі жиынымызды иншалла бісмілләмен бастап, бір Құранмен бастасақ. Ал бісмілләмен. Әузу биллахи минәш шайтанир раджим. بسم الله الرحمن الرحيم وما هذه الحياة الدنيا إلا له ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله وصوخان قلم شريتين سوابين پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم الرشارفين جامل دينتكم مؤمن مسلمان روحانا بخشتادم Allah olsun han olam serip tuğ savabın cemi yöşürdü kol cayıp atkan mamın Müslümanların atavaların bağırları örüküyordu vakitladım. Amin. Allah'dan rahim ve peygamberden şefaat olsun. Allah olsun niyetleri atkan biz karlılığımızda Allah Teala kabul kılıp. Amin. Allah Teala bağırıp kaygıda Allah nasip olsun. Allah dinimiz son kalacağımız amançlık olup yerimizge tırçlık verip Allah arız resmi verip Allah Teala yolumuzu versin. Allah olsun. Қажылар, қош келдіңіздер. Алла қадамдарыңызға сауаптан жазсын. Енді бүгіннен бастап сіздерге үлкен сынақ, бісміллә демекші, сабыр деген нәрсені үйретуіміз керек. Сабыр. Сабыр. Неге сабыр? Неге десеңіздер, әртүрлі қиыншылық болады ол жерде. Соның бәрін есте көрек, сабыр ету көрек. Неге? Сіздер ихрам кесіздер. Ихрам кегеннен кейін артық сөз, артық қыл. Сол үшін неге мына жерде кондиционер жөн істемей тұр, шамасы келмей тұр, мына жердің өзі қапырық болып тұр, мынаны ашып қойдық. Ал ол жерде 40-50-60 градус ыстық Мекке Мәдинада. Кіре беріңіздер. Ал енді осы жерде сынақ, осы жерден басталады деген сөз. Сол үшін енді сіздерді біз бірінші рет жинап отырмыз. Сол үшін сіздерге бүгін сабақ жүргіземіз. Сіздер бүгін шәкіртсіздер, тәлебесіздер. Сол үшін жаңағы құдай тамақ, тағы бір тойым, тағы бір нәсеп, жұмысым, бизнес қойыңыздар. Неге? Пайғамбар салсалам айтады, дүниеви іс пен ақыреттік іс келгенде, ақыреттік істі бірінші қойыңыздар. Уже сіздер ниет еттіңіздер қажылыққа, бісміллә бүгін уже басталды. Соған байланысты құдай қаласа 15 күннен кейін ұшамыз. Сол үшін мынау сіздерді соған бұл жинап отырмыз. Байқа да үйретуге, айтып, бәрін түсіндіруге.
Әлбетте кейті болады, сонда да болса. Сол үшін жаңаға сабыр етіп шыдаңыздар. Құдағасы бір 12 жарымға дейін бітірсек, сіздерге болса, компания специально үлкен дастарған жайып отыр. Құдағаласа, тамақ ішіп, намаз оқып, одан кейін қайтасыздар. Оған дейін шығуға рұқсат жоқ. Класта мұғалім шық демесе, сол үшін шәкіртсіздер мойынсыну керек иншалла. Ал енді мен әуелік сөз кезегін осы Әлмәрова қаржылық компаниясының президенті, Сарыағаш медресесінің бас директоры, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ғұламалар кеңесінің мүшесі Әбсаттар Қасыман мырзаға мен сөз кезегін беріп отырмын. Осы кісі барып келуімізден баса бүткіл қалай болады, қашан ұшамыз, қай жерде жатамыз, соның барлығын таптенақта заңды жағын бәрін бұл кісіні айтады. Одан кейін де сабағын жүргіземіз, одан кейін дастархан басына да бағымызды айтамыз. Иншалла сол үшін ұқыпты тыңыздар. Одан кейін докторымыз бар, Мансур Қажы баратын, ол кісіге де сөз беремін. Ол кісіде доктор ретінде сіздер қандай жандарыңыз, не болу керек, не істеу керек, мысалы біреудің давлениесі бар, біреудің жүрегі бар демек, онда тәптіштеп құлағыңыз айтып береді. Сөз кезегін енді компаниямыз президент сөз береміз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті қажылық сапарына ниет қылған ағалар, апалар, інілер, құрметті көпшілік, Алла субхана ва тағала мына биыл қажылыққа аман есен барып келуімізді нәсіп етсін. Қажылық жылдан жылға әрине жеңіл болып бара жатыр. Бірақ ол дегені, ол мүлдем жеңіл болды дегені, ол ана орныңыздан тұрдыңыз, алдыңыздағы шайыңыз ішіңіз, қайтып жаттыңыз деген сөзіміз. Оның бәріңіз жақсы білесіздер. Бірақ мен мәселен 2002 жылдан бері қажылыққа барам. 2002 жылдан бері болса 14 рет қажылыққа бардым. 14 рет қажылыққа барған болсам, 14 рет қажылықта біз қазір күндегі қажылықты, сол бірінші біз барған кезде қажылықпен мүлдем салыстырып болмайды. 2002 жылғы қажылықпен қазір күндегі қажылықтарды салыстырып болмайды. Сол кездерде біздер 2002 жылы мен ағам, марқұм Әбдішүкір ағамыз Ләззат деген фирмамен барды, біз жолмен бардық. Сонда Меккеде олар гостиницада тұрды. Меккеде гостиница харамнан бір 10 километр ұзақта еді. 10 километр ұзақта, ешқандай көлік жоқ, ешқандай не жоқ, апарып қойып қойған бір бөлмеде 30 адамнан тұратынбыз. Бір бөлмеде 30 адам. Ол анау басында жастықта жоқ, парулоны көрпеше бар ғой, жұқа. Сондай салып қойған, былай қатарынан жатамыз. 2-3 бөлмеде бір дәрет қана. 3-4 бөлмеде. 2-3 бөлмеде біз ем жақсы болатын еді. 3-4 бөлмеде бір дәрет қана. Бірақ жанында мешіт бар, бір 100 метр жерде. Сол мешіт бар да, соған барып дәрет алып, намаз оқимыз. Анау харамға бару арман. Харамға бару арман. 10 километр жер. Ол кезде қажылыққа адам көп баратын. Дүниеден. Дүниеден қажылыққа адам көп баратын да, жолдары тар еді Меккенің. Жолдың бәрі пробка болатын. Машинаға отырып алып барамыз сол жаңа қарама 10 километрге. Жолда ана машинамыз жүрмей қалады. Сол күні машинадан түсіп жаяу кететінбіз. Жаңа 10 километрге жаяу кететінбіз. Сондай жағдайларды көрдік. Бірақ барған адамдар өте бақытты еді. Бір адамына мен бір арызды ескерген емеспін сонда. Барған адамдар бақытты еді. Өте аз адам баратын ол кезде. Ол кезде бүкіл Қазақстаннан барса бір 100-150 адам баратын. 100-150 адам баратында, бірақ өте бақытты еді. Мен сонда Замзам Кудай деген жер бар. Замзам Кудай деген жерге баратынмын да, сол жерде ана палау жегім келеді, қырғыздардың палауын сатып алуға барамын да жаңа. Сонда жаңа қырғыздар сол жерде палау істейді жаңа деген, оштың қырғыздары, өзбектері. Дебзәрі деген күріштен істейді жаңа, керемет палау істейді. Сонда барып сатып алып жейміз жаңа, Замзам Кудай деген жерге барып. Ана жерде бізде тамақта жоқ. Ешқандай тамақты бермейді. Ана қажыларымыз бір реалдан жинаймыз да, шайға керекті жанды консервісі бар, наны бар, сатып алып жеп отырамыз. Марқұм ағам мына тамақты жақсы істейтін деді, бір аптада бір палау істеп береді өзі бәрімізге. Ол күні бізге мейрам болатын жаңа.
Сонда жаңағы Замзам Кудайға барсам, сол жерде Дағыстанның мұсылмандары жатады, біздің Қырғызстан мұсылмандары жатады, олар тіптен жерде жатады. Автобуспен барады олар. Автобуспен барады, автобустың айналасына жаңағы көрпеш төсектерін салып алады да сол жерде жатады. Солар да бақытты да. Ол Меккенің жеріне аяғы жеткеніне бақытты да адамдар да. Өзім мәселен 9 күн жүріп Саудияның несіне территориясына кірдім. 9 күн жүргенде 4 күн Қазақстанда жүрдік. Мынау жаңағы Шымкенттен пойызға отырдық. Неге дейін бардық? Ақтөбеге дейін. Ақтөбеден ар жаққа қарай 12 сағат стыковкасы бар екен. Ақтауға қарай. Оны 12 сағат күттік ол жерде. Сөйтіп 12 сағат ол жерден Ақтөбеден Ақтауға отырдық. Ақтауға барамыз дегенше 4 сутки болды. Барсақ Иранға кетейін деп жатырмыз, бір паромға отырып. Өзі ол кетіп қапты дейді. Соны ертесіне Бакуге отырып кеттік. Бакуге 18 сағат теңізбен өттік. Теңізбен жаңағы кемеде 18 сағат жүрдік. Сөйтсек арғы бетке Бакудың портына келсек, дауыл болып жатыр деді, порт кіргізбей қойды. 6 сағат теңіздің үстінде тұрдық. 24 сағат дегенде ар жаққа өттік. Түн, қараңғы. Енді не істемесем, мына Қазақстанда істейтін әзербайжандар бар екен, біз де Иран-Әзербайжан шекарасында тұрамыз. Бізбен таксимен жүре беріңдер деді. Сонымен таксимен сол кісілермен кеттік Иранның шекарасына қарап, Әзербайжан Иракты. Иранның шекарасына. Біз бұл жерге бардық. Бұл жерге 3-4-те ма, түнгі 3-4-тен жетіп бардық. Қалтамызда екеуміздің бір арзымайтын ақшамыз бар. Бір 2000 доллардай ақшамыз бар. Қорқамыз енді сол ақшаға да. Свет жоқ. Баяғыда 2002 жыл сол Әзербайжанда шекарасында свет жоқ. Біз енді ол кезде уже неден өтіп кеткен уақыт қой, Қазақстан әжептәуір жағдайға келіп қалған кез. 2002 жыл Қазақстан әжептәуір жағдай. Бізде ұмытқан жоқпыз 96 жылдар бізде осы Шымкентте свет сөніп қалған кездерін, мәселен, газ болмай қалған кездерін, адамдар мәселен жанды көшеде отын ошақпен жағып күн көрген кездерін бізде ұмытқан жоқпыз. Бірақ Әзербайжанда 2002 жыл сол ақпал еді. Сөйтіп 5-6 анандай бомждар жүрді жерде түнде. Енді мыналар ақшамыз тартып алған екен деп қоямыз жаңа. Танымайтын ел ғой, танымайтын жер. Соңғы бір кезде гостиница бар ма десек, бар деп көрсетті ана жерде деді. Барсақ шырақ жағып қойыпты, барып кіріп жаттық сол жерге. Соңғы бамдат оқып алды, қайтып демалды, сағат 9-да ашылады таможня деді. 9-да таможняға барсақ, бір 400-500 адам осы жерде тұр. Уже толып қалған адам. Соңғы оларда әлі 2002 жыл советский система, бәрі советский кокарда, офицері да, солдаты да. Мынандай несі бар, жаңағы мынадан ешіктен кіргізеді, ауласы бар. Аулада жаңағы офицер мен солдаттар отырады да, мынау Иранға кіруден мақсат не дейді. Мен айттым, қажылыққа кетіп жатырмыз. Жаңа офицер айтты, мына екеу қажылыққа кетіп жатыр екен деді. Мына екеуін бірінші очередке апарып қойыңдар деді. Екі солдат шақырды да. Жаңағы 400 адам алдына бірінші очередке апарып қойыңдар. Ана әзербайжандар боқтап бұрылдап жатыр, неге очередте тұрмайсыңдар деп. Мен айтамын, мынау сенің офицерің бұйырып жатыр ғой, мен де не мен законопослушный, мынау кетіп жатырмыз сендердің алды. Сөйтіп не керек, біз планымыз бойынша Эмиратқа кірмекшіміз, Бендер Аббас деген қала арқылы. Сол жолды жаттап алғанбыз. Өзіміз өмір ондай неге шығып қалғанбыз білмейміз жаңа. Сөйтіп Бендер Аббас деген қалаға кіріп барып, ол Иранның оңтүстігінде. Содан пароммен Эмиратқа өтпекшіміз де, Эмираттан Саудияға кірмекшіміз. Иранның визасын алғанбыз Алматыдан. Бірақ ол жолмен кіре алмайды екенбіз. Алла тағала бізді сақтапты да. Соны шекарадан өтсек, бір анау таксист орысшаны былай өзі үйреніп алған. Мына жерде Бендер Аббасқа автобус жоқ дейді. Сендер ол Бендер Аббасқа автобусқа міне үшін дейді, Рашид деген қалаға баруың керек. Рашид деген қала қанша километр? 200 километрден аса. Оған қаншаға апарасың десем, 20 доллар берсеңдер болады дейді. Біз енді сол 20 долларға таласып тұрмыз. 20 доллар 3000 теңге ғой сол кезде. Біз айтып жүрмін 10 берейік. Жоқ, таласып 16 долларға келістік. Сонымен апарды анау. Рашид деген қала бір керемет, әдемі қала екен. Абласын есентер екен осы біздің Шымкент сияқты. Біз сол жерде әбден асханасына кіргізіп тамақ ап берді жаңағы таксисіміз.
Сөйтіп, бұл жерде де жоқ екен деді. Ол деді, Тегеранға барасыңдар деді. Тегеранға автобусқа салып жіберді. Автобус сол кезде білмеймін, адам басына $1 или $2 Тегеранға алып кетті. Яғни 150 теңгеден өте арзан енді. Бір теңгемен сол кезде олардың несі бензин 9 теңге тұратын, Иранның несі бензин 9 теңге тұратын. Сонымен Тегеранға келдік. Тегеранға келіп, жаңағы түсіп атырмыз, түнде түсіп атырмыз. Сол кезде жоқ, мына оқиға көбейіп кетті ме, қысқартып тастаңыз десеңіздер, қысқартып тастайын. Бір-бір. Сонымен бір кезде түнде түстік жаңағы автобустан. Мен айтып отырмын да, Әзербайжан, анау естігем ғой, Иран, Тегеранда Әзербайжандар тұрады деген естігем. Сөйтсем, Тегеранда Әзербайжандар сол жергілікті халықтың кейде 40% Әзербайжандар екен. Жергілікті халықтың, мәселен, бір 10 миллион адам тұрса, соның бір 4 миллионын дайым Әзербайжандар. Соңғы мен айттым, Әзербайжандар, патшасы да Әзербайжан болды ғой олардың, бірақ Шия да, Шия болып кеткен кәдімгі, Иран болып кеткен де ол. Соңғы мен айттым, жаңағы Әзербайжандардың қонақ үйіне апарсаңыздар бізді дедім таксиге. Сөйтсем, ол тура апарып, біздің Советтің Әзербайжандардың гостиницасына барып, Советтің Әзербайжандар гостиница ашып алған, орысша сөйлеп тұр бәрі. Соң братлар үйімізге келіп қандай қуандық жаңағы, жолда жолмажы түсінісе алмай келіп жатырмын ғой жаңағы Ирандармен. Соңғы бір кезде кешке намаз оқуға шықтық. Намаз оқуға шықсақ, қарасақ бір Дағыстан жігіттері бар екен. Ол Дағыстан жігіттері айтты, не істейсің деді, ол Бендер Аббас Емират деді. Бұлай тіке Ирактан өтіп кетсеші, ең жақын жол Ирак деді. Ирактың деді, Тегеранда деді, посольствосы бар деді, барып сол жерден виза алып ал деді. Таңертең ерте тұрдық та барып, визаға бардық Ирактың посольствосына Тегерандағы. Сөйтсек қарасақ, тәжіктер сол жерден виза алып жатыр екен, біздің тәжік ағайындар. Олар бір 4000-5000 қажысы бар тәжіктің. Тәжіктер сол кезде қажылыққа адам көп еді ғой, бізде 100-150 болып жатқан кезде тәжіктерде бір 4000 қажысы бар. Сол жерде очередьте тұр екен олар. Соңғы мен бір қарауыл арабты шақырдым, арабшалап. Сөйтем, келді, сіз арабша білесіз бе? Білем дедім. Маған дедім, мына виза бастырып берші дедім жаңағыға. Сөйтем, бір төрт тәжік қосылды маған. Сөйтіп, алты паспортты қолына ұстатып жібердім, 15 минутта виза бастырып әкеліп берді. Жаңа қарауыл. Сонымен ана Дағыстан жігіттері жолымыздың болғаны ғой. Жаңағы Дағыстан жігіттері айтты, Иран, Ирактың шекарасына барсаңдар, бізге звондар, біз өткізіп жібереміз шекарадан деді. Дағыстан жігіттері. Соң бір кезде Иран, Ирактың шекарасына бардық. Барсақ, ирандықтар тек өзін өткізеді екен. Бірінші, таможнядан. Олар бір 80 мың адам. Тек 80 мың адам Ирак өтті, біз отырдық ана жерде. Кейін Ирак бітіп еді, ирандықтар бітіп еді. Енді Тәжікстан, олардың тілдестері Тәжікстанды өткіземіз деді. Ресей тұр ар жағында. Ресейдің Татарстан, Дағыстан, басқасы тұр ар жағында. Бүкіл автобусмен өтетіндерсе, сол жерден өтеді екен. Соңғы бір кезде есіме түсіп қалды ана жігіттердің маған звондаған, звондасаңыз өткізіп қоямыз деген. Сен Абдуалиге айттым, Абдуали, біздің мынау мұртымыз алғай жігіт, қара сирақ. Сол екеумізге кетіп жатырмыз. Абдуалиге айттым, сен звонда ана жігіттерге. Звондап еді, бір 15-20 минутта бір екі жігіт келді, ана жерден өткізіп жіберді бізді. Бірақ өтсек тәжіктерден біраз өтіп қойған 304. Ана тәжіктер айтады, біз дейді 4000 адамбыз дейді. Сол 4000 адам өтеді, сен екі қазық содан кейін өтесің дейді. Біз енді анандай өтіп кеткенімізді көрдік, ана сөйлесіп жүріп өткізіп жібергенін көрдік, 300-ден кейін өтіп кеткенімізді көрдік. Сен екі қазақ дейді, сендер дейді, мынау дейді, біздің тәжіктер 4000 адам өтіп боласыз, оның кейін өтесің, мынаяқта өшіртке, мынаяқта тұрыңдар сендер дейді. Соңғы бір кезде солдаттар тұр екен, Ирактың солдаттары, Саддам Хусейннің кезінде патша. Саддам Хусейннің солдаттары тұр екен, амандастым, арабшалап сөйлесіп, арабша білесің бе? Иә, білемін дедім. Онда бер кел деді. Алтауымызды шақырып алды. Яғни төрт тәжік маған қосылып алған ғой. Алтауымызды шақырып алды. Со маған айтты, $1 хадия берші деді. $1 хадия берші деді. Сразу қалтамда майда доллар бар еді, алдымда хадия деп бердім $1. Өзім военный машинасына мінгізіп алды да ішке қарай алып кіріп те кетті. Сөйтіп не керек, зуылдап зуылдап өтіп өтсек, бір микроавтобус тұр. Мен оған айтып жатырмын, мені Саудовский Аравияның шекарасына қаншаға апарасың десем, жаңағы айтады, Саудовский Аравияның шекарасына дейді, неше адамсыңдар, 6 адамбыз. $10 дейді, $60 берсеңдер болады дейді. Енді Саудовский Аравияның шекарасы кезде 800 километр. 800 километр жерге, он мен жан төрт тәжігім оларға айтады. Сен дейді, біз дейді, Бағдадқа апарасың бірінші дейді.
Бағдатта дейді, имам Абу Ханифаның қабірін апарасын дейді, біз ол кісінің басынан Құран оқып шығымыз керек дейді. Соң кейін және біраз жерді айтты. Кербалаға апарасын, ана жаққа апарасын, мына жаққа апарасын. Бәріне көнді анау. $60 берсең болды. Сонда $1 100 литр бензин, 200 литр солярка береді деген. Экономический санкция ғой, Ирак. Сатамайды, ішінде де бәрі түсіп кеткен сенаның бәрі. Сонымен $1 100 литр бензин береді, 1.5 теңге, соны теңгеге, 150 теңге ғой $1. 200 литр солярка береді. Сонымен не керек? Жаңағы анау тәжіктер айтады, ол қымбат дейді. $60, $10, 1.5 теңгеден жаңағы, әрқайсымыздан 1.5 теңгеден жаңағы, неге 800 километрге апарып тастаймын дейді, ана жерің бәрін зерат етіп, ол дейді қымбат дейді тәжіктер. Жаяу жүреміз дейді, ана жерде дейді бір, біздің мынау Майский сияқты жер екен да, шекарасы. Андай жаңағы көлік анау мынау ауыл жоқ жер да. Ол айтады, жаяу жүреміз дейді, бір дейді 5-6 километрге бір ауыл бар дейді, сол жерден көліктер арзан табамыз дейді. Жаяу кете берейік дейді. Бұл жаяу кетсек, жаяу кетейік, жас кезіміз. 2002 жылы енді сол кезде 36 жас кезім болу керек. Жаяу кеттік, жаяу кеттік. Ана тәжіктер мен үлкен нелер ғой, 50-55 келген кісілер. Енді оның алдында мен жаяу жүрмесем болмайды ғой. Сөйтіп кеттік дедім. Жаяу кетіп жатырмыз. Тәкбір айтып. Сөйтіп ана арқамыздан автобус, микроавтобус барды. Ол мен микроавтобусқа мыналар 40 деп тұрды жаңа тәжіктер. Мен 50 бере салайық дедім. Соны естіп қаптан ол. Сөйтіп артымнан келіп, түркмен бірақ жаңағы, араб болып кеткен түркмен жаңағы водитель. Келді да, 50 беріңдер мейлі деді, көзінде жас жаңағы водительдің, көзінде жас. Сендер Аллаху Акбар, Лаббайк Аллахума деп кетіп атқан кездеріңде, мен сендерге сол бір $10 тырысқымай қояйын, отырыңдар апарам деді. Сөйтіп жаңағы Бағдатқа апарды, Бағдатқа апарды. Водительдің баласы бар, біз алтауымыз, жетеуіміз әбден первый, второй, третий тамақтандық. Жемістің неше түрі, сусының неше түрі. Мен ойладым, бір $100 асып кетті мына тамақ деп. Біз енді Қазақстанның несімен ойлап жатырмыз ғой. Сөйтсем, бір кезде $9 болды деді. Сол жеті адамның первый, второй, третий бүкіл жеміс жидектерімен жеген тамағымыз 1.5 теңге болмады. Сөйтіп Саудовский Аравия шекарасына бардық 9 күн дегенде. Сол шекараға барып кірген кезде мен осы сәтті айтпақшымын да. Шекараға кірген кезде әлі Саудияның ішіне кірген жоқпыз. Нейтральный зонада бір мешітте тұрмыз. Сол мешітке кірген кезімде мен сәждеден басымды көтере алмай қалдым. Қуанғанымнан. Көзімнен аққан жастарда мен Саудияға жетіп келдім деген жаңағы қуанышты сезімнен сәждеде жатырмын да, сәждеден басымды көтере алмаймын. Аллаға Субхана Роббиал Аала деген сөзді айтып бітіре алмаймын ғой. Сөйтіп шекарадан барсам, сендерді жаяу кепсіңдер, сендерді кіргізбейміз дейді. Қалай кіргізбейсің? Не, бұл жерде автобуспен кіру керек дейді. Или бір көлікпен кіру керек дейді. Соңғы жаңадегі таможен бастығы қайшыда десем, таможен бастығына жетті. Таможен бастығына бардым, е. Білетін арабшаммен жаңағы кісіні әбден ұрыстым. Мен айтым, біз дедім, 74 жыл совет мемлекеті езіп еді дедім. Қазақстанды егемендігі алып, біне ата-бабамыз жүрген жолмен жүріп келіп, осы қажылыққа барамыз десек, қалай сендер бізді жаяу кіргізбейсіңдер? Советтің, коммунистердің сонша езгені аз болып, сендер езейін дедіңдер ма? Сөйтіп, бізге бетіме қарап тұрды, айтты, ертең деді, мемлекет деді, автобус береді деді, тегін автобус береді деді. Сіздер бірінші автобус салып жіберем болады ма деді. Болады дедім. Сөйтіп кеттім ішке. Бір кезде татарлар келді. Бір автобус татарлар келді. Мен татарлар менің Иракта арабша сөйлесіп жүргенімді көрген. Келіп, сіздер бізге деді, аудармашы болсаңыз, біз сіздің Мекке, Медине гостиницаңыз көтереміз, тамағыңызды көтереміз. Автобусты қай жерге апарсаңыз апарамыз. Бізге мініп алсаңыздар деді. Сонда төрт тәжік Саудияның шекарасына кіргізген деген рахметін айтып, ол төртеуі кетті, біз екеуміз ана татарларға мініп алдық. Құдайдың бергенін қараңыз бұл.
Бар жоқ, қалтамызда 2000 доллар ақшамыз бар ғой, басқа ештеңеміз жоқ. Қайда кетіп жатқанымыз өзіміз білмейміз. Онда мынандай фирмалар жоқ, апарып алып келетін жаңағы. Бар болса да біздің ақшамыз жетпейді оған. Білмейміз жолын. Сонымен жаңағыларға перевозчик болып бардым. Рафаэль Усман деген татардың бастығы, Ресейдің сол кездегі Найб муфтиі. Ана арабтарға айтам ғой. Мынау Ресейден келген, Ресейдің Найб муфтиі бұл. Оның қызметтерін бәрін айтамын арабтарға. Араптар деген оған шай құйып береді, кофе құйып береді, құрма береді. Соған бір кезде Мединеге жеттік. Мединеге жеткеннен кейін татар студенттер айтты, сіздерден перевозчик қойыңыз деді. Біз қыламыз перевозчик деді. Мақұл деді мені. Соған бір кезде арабтар тоқтатады, тоқтатса ана студенттер оны үйтіп таныстырмайды. Анаған олар уже қарамай қойды ана арабтар жаңағы. Соған жаңа Рафаэль Усман келді жаңағы. Әлсеттер, бұл студенттер болмайды кеп перевозчик, өзің келдіп. Сөйдіп, қайттан оны құрметтей басады арабтар. Мынау жаңағы Ресейдің Найб муфтиі, бұл осында осындай деп мақтаймын бұл жаңағы. Сонымен не керек, 45 күн дегенде барып келдік, Египетке кеттік ар жағына. 45 күн дегенде барып, Москвадан Бішкекке кеп қонып, қажылығымызды бірінші өтіп келгенбіз. Бірақ онда сол Кабаны көрген кезімде, бірінші Кабаны көрген кезде мына дұғалардың әсіресе қабыл болатын кездері көп. Бірақ әсіресе мына ертең Кабаны көрген кездеріңізде, Кабада бірінші көрген кездеріңізде жасаған дұғаларыңыз, бірінші Саудияның жеріне түскен кезде жасаған дұғаларыңыз, бұл дұғалар әлбетте қабыл болады. 2014 жылы әмзе деген кісі бар бізбен, Қазұрттан. Мына Қазұрттан. Жолда кетіп жатқан кезде анау Перуадан өткендегі ауыл бар ғой, Қыдырманбет ауылы. Сол ауылдан барды. Сонда сол кісінің менмен жасты 66 жылғы баласы бар екен, үш рет үйленген, бала перзент көрмеген. Соны үшінші рет үйлендірдім дейді. Бармаған жері қалмады дейді, Москва, Израиль. Соны болмады дейді. Соны бізбен бірге қажылыққа барды, қажылыққа барған кезде. Соны Кабаны мен өсіп айтқан болсын дейді жиналыста. Кабаны көрген кезде Кабада дұға қылсаңдар, Алла Тағала дұғаларын қабыл етеді. Сонымен 2014-те. Сонымен барғанда сразу дұға қылған кезде. Сол келінді көтеріп 270 күнде дүние перзент әкелді. Қараңыз. Шын ықласпен жасалған дұға басқа да ол. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады да: "Удуллаха ва антум мукина бил иджабати фа'ламу анналлаха ла йасли дуа мин қалбин ғафилин лахин" дейді. Сіздер де Алла Тағалаға дұға қылған кезде дейді. Шын ықласпен дұға қылыңыздар дейді. Біліп қойыңыздар, Алла Тағала ынтасы жоқ, қаперсіз жүректің дұғасын қабыл етпейді. Соны жоқ, дұғада көп нәрсе бар. Өздеріңізге, ата-аналарыңызға, өтіп өткен бауырларыңызға дұға қылыңыздар көп. Бұл мәселен қажылыққа, мәселен қанша-қанша адамдарға нәсіп етпей жатқан жерде бұл. Мына өзіміздің көрші мемлекеттерде, әсіресе мына Өзбекстанда осындай қазір мәселен бізде 3,5 мың доллар төлеп барып жатыр ғой. Сонда 3,5 мың доллар төлеуден басқа очередьсіз бару үшін адам басына 5 мың доллар шәкісін береді екен. Сонда есептеңіз мәселен. Егер 3000 долларға барса, ана 5000 мен 8000-ға барады. Соған барам деп атқан адамдар есепсіз. Соның жолын таба алмай жатқан адамдар есепсіз. А Өзбекстанның экономикасы мен біздің экономиканы салыстырып көріңіз. Егер бізге ондай 8000 долларды осылай адамдар жиналатын болса, біз ол біздің қазақстандықтар Зәмзәмге жатқызып қоятын едік бәрін. Зәмзәм деген гостиница бар ғой. Соған жатқызып қоятын едік қазақстандықтарды. Бұлар мәселен және біздің осы тур пакетімізден де наша жерге апарып тастап жатырды оларды. 8000 долларларын алып болады. Бір жолдас баламның ағасы мен жеңгесі барып келді, 19000 доллар төлеп барып келді екеуіне. Әшейін простой пакет ол. Жүректерінде имандары күшті де. Бір ауылға екі ақ путевка береді. Ол ауылда 200 адам тұрда барам деген. Бір ауылдан шығып жатыр 200 адам. Бізден бүкіл Шымкент облысынан 200 адам зорға жинап жатырмыз да. Қараңыз. Иманды салыстырың да, иманды салыстырың. Адамдардың сол қажылыққа деген ынтасын салыстырың да. Бұл мәселен осы қажылықтың қаншалықты сауап екенін түсінгендігі де оның. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады да: "Хадж мабрур, лайса лакул джазау иллял джанна" дейді. Қабыл болған қажылықтың бір ғана сыйлығы бар, ол жәннат дейді. 20 фирманың ішінде біз толдық ең бірінші болдық. Биыл жылда біз бірінші толамыз. Өйткені сол осы уағыздарымыз, еңбектеріміздің арқасында болып жатқан нәрсе да. Бірақ
басқа фирмалар әлі де толмағандар көп бар. Сонда мәселен, сонда қазаққа жәннат керек емес пе сонда? 3000 адам толмай отыр да, қараңыз, 3000 адам. Біз осыдан бір 5-6 жыл бұрын бізге рұқсат етті басқа шетелдің азаматтарын қажылыққа апаруға. Үкімет түсінді де қазақтар мен толмайды қажылыққа. Шетелдің басқа азаматтарына рұқсат берді сол кезде. Сонда Тәжікстаннан 1500 паспорт келді. 1500 адам ақшасын сеніп паспортын беріп жіберіп отыр Қазақстанға. Барсақ болды. Қараңыз. Сол себептен құрметті қажылар, ертең қажылыққа барып келесіздер иншалла. Келгеннен кейін бұл әрбіріміздің міндетіміз болады, қазақ халқына жеткізу осы нәрсені. Бұл қажылықта болған жеткізу. Осындай, ертең қажылыққа барыңдар ағайындар. Осындай уақыттар бола бермейді ол. Кеше ата-бабаларымыз қалай барып келді? Менің әкем, әкесі Сыман атамыз қажылыққа барған, барғанда через Ресей барған. Сонда мен ойлаймын, мен мынау Ақтөбеге барған кезімде, сол кезде Ақтөбеде бір кісі айтты, өзінің әкелерінің қажылыққа барған. Сонда қажылыққа ойлаймын, сол кезде Ресей арқылы барады екен деп. Өйткені анау Ресейге қарайтын еді ғой мемлекет. Сол анау неге түсу үшін ау деп ойлаймын анандай. Спискіге жаңағы кімдер барып атыр деген. Сонда 12 адам Қара теңіз арқылы барған, барғанда 3 айда барған. Қайтатын кезде келе бір деген. Қайтатын кезде 6 ай келген, жай келген, 6 айда келген. Сонда 12 адамның біреуі ауырып қалған. Сол ауырып қалған кісіні біздің әкеміздің әкесі Сыман Ешен көтеріп келген. Оның куә, тарих куә оны. Біз шалдардан естетіміз оны. Қараңыз. Бір адамды көтеріп келесіз, бір баланы көтеріп келесіз ойықсыз. Бірақ біздің қазір күнде алдын біз самолетпен Дубайға шейін ұшып баратымыз, Дубайдан ар жаққа автобуспен баратымыз, автобуспен барған кезде 30 сағат жүретіміз. 30 сағат автобуспен жүрген кезде кісілерді уағыздап алып барамыз, бәрі бақытты, жүрегінде күлкі. Ниеті өзі дайында болған, автобуспен баруға да дайында ол. Шекарада тұрады 7 сағат, 10 сағат. Соның бәріне дайында. Бірақ қазір күнде қалай болып жатыр? Былтыр біне Алматыдан тікелей ұшақпен ұштық. 5 сағат дегенде Мединеге барып қондық. 5 сағат 20 минутта. Бір мінен Шымкенттен ұшайын деп тұрсыздар иншалла. Дұға қылыңыздар. Қараңыз, біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы осы қажылар қажылықты қиналып қалмасын деп осы тікелей ұшақтарға қол қойып беріп келді. Тікелей ұшақтарға. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы төрағасы Ержан Қажы Малғажыұлының телефондарды өшіріп тастады. Және Серікбай Қажы Ораз бауырымыздың осылардың үлкен еңбегі бар осы біздің қазір тікелей ұшып жатқандарымызға. Дұрыс, азғантай қымбаттау рейсі самолетке қарағанда. Бірақ сіз көте самолетке отырасыз, түсесіз Мединеде боласыз. Самолетке отырасыз, түсесіз Шымкентте боласыз. Біз Шымкентке 2 самолет сұрадық. Шымкентке 2 самолет берді. Бірақ кейбір фирмалар толмағандығы себептен осы самолеттердің өзінде қауіп болып тұр, срив болып тұр. Не үшін? Толмаған фирмалар бар. Мәселен, менде 200 орын бар Шымкентте. Басқа фирмада 155 орын бар. Ана фирма 155 орын толмаса, осы самолетке зиян тиеді. Рейске зиян тиеді. Қараңыз, көрдіңіз бе қайда жатыр? А мен ол үшін бір самолетті 155 орын мен бір өзім алуым керек та. Түсіндіңіз бе? Сол себептен иншалла биыл зиян тимейді деп отырмыз. Біз енді уже біздің самолетіміз почти толды. Құдай қаласа. Бірақ жалпы Қазақстанда Астанаға бір самолет қойылды. Шымкентке қараңыздар, Шымкентте адам көп болған үшін 2 самолет қойылып отыр. Астанаға бір самолет қойылып отыр. Қалған самолеттер Алматыға қойылып жатыр. Былтыр бүкіл самолеттерді Алматыға қойып еді. Негізінде бір жерге қойғанда бір жағынан дұрыс екен. Осы жаңдегі рейстерге, мәселен, бір не жетпеу үшін. Жаңдегі адам жетпей қалса, мәселен, бір-біріне қосып-қосып жүріп, анан бір самолет аптасы салады. Мәселен, 10 самолет заказылған болса, 9 самолет толдырады, бір самолетті не алады. А бізде мына 2 самолет, мынаусын қысқартуын білмейді, мынаусын қысқартуын білмейді, 2 самолет тұр. Сол себептен осының барлығы неден десе, біздің ақшаны шерешер жақсы көргенімізден.
қажылықтың біріншіден сауабын түсінбегендігіміз, екінші болмаса біздің қазақтың жағдайы басқа мына көрші мемлекеттерден қайда жатыр? Ағайындар, Өзбекстанда мынандай картпен айлық алады, ол айлықтар қолдарына тимейді. Магазинге барып бір нәрсе сатып алу мүмкін, ол нәлешке ақша ала алмайды. Қазақстандағы еркіндік, Қазақстанда беріліп жатқан не, мен бір есенгіде бір мемлекетте көрген жоқпын. Бірақ біздің халыққа беріліп жатқан діни жағынан болсын, міне бізде қазіргі күнде медреселеріміз колледжге айналдырып жатыр, діни колледжге айналдырып жатыр медреселеріміз. Бірінші болып осы Алматыдағы Үшқоңыр медресесі жетті, соған қол жетті, сосын біздің Сарыағаш медресесі біздің медресе жетті. Мына қазір Сарыағаш медресесі 9-шы класс деген қабылдап жатырмыз. Биыл енді қараңыздар, сол қабылдап жатқанымызға 220 оқушы келіпті. 220 оқушы келді. Біздің ондай мүмкіншілігіміз жоқ. 220 оқушыны қабылдау. Тек ұл балдар. Қыздар 150 келген. Сонда 220-ға 107 қоссаңыз 370 оқушы бірінші курсқа келіп отыр. Біз оқимыз деп. Ал звондап жатқан Қазақстанның түкпірінен, мәселен, Ақтауы бар, Атырауы бар, Ақтөбесі бар, толып жатыр. Бәріне толып қалдық, біз аламаймыз деп жатыр. Иншалла біздің келешегіміз енді осы оқу орындарын дамытумен болады. Иншалла міне Халилулла бауырымыз да міне иншалла медресе ашайын деп жатыр 21-іне. Біздер иншалла осы жерден 30 август күні ұшып кетеміз, алла жазса. Сағат 4-де, сол күні сағат 12-лерде аэропортта болуларыңыз керек. Өйткені 30 август күні. Осы біздің Шымкент облысының тұрғындары. Біз басқа облыстарды Алматыдан ұшырамыз. Бірақ анықтабаңыздар, анықтабаңыздар, әрбіріңіз телефондарымызды жазып алыңыздар, телефонда болыңыздар, телефонда болыңыздар. Өйткені бұл үлкен сапар, мен еспей қаптым, мен қап кетіптім, ондай нәрсе болмайсын, ағайындар. Бұл қажылыққа мені жазылдыңыздар, балдарыңыз ақшасын төледі, енді не істеуіңіз керек? Баруыңыз керек енді. Бару үшін не істеу керек? Бару үшін мені Қалиулланың телефоны, менің телефоным, ана баламның телефоны. Телефондарды алып хабарласып тұрыңыздар. Ең бірінші өшет хабарласып тұрыңыздар. Міне сол иншалла біз бүгін билеттеріңізді жазып жатырмыз. Билеттеріңізді жазып, биыл енді көп өзгерістер болды. Міне посолство Саудовская Арабияда өте талаптары өте ауыр, қатаң талаптар беріп жатыр. Осы қатаң талаптардың бәріне әсіресе соның бірі мына анкетаға қол қою мәселесі. Біз сіздердің орнына қол қойып өткізіп жібере салатын едік алдын. Жоқ, енді бәрі әрқайсысы өзі қойсын деп жатыр. Соған қазір бәріңіз қол қойыңыздар. Кейін договор. Алдын біз жаңағы договор дегенді оны составить етейін деп, бірақ ол талап етілмейтін. Қазір әлбетте келісімшарт посольствоға апарып көрсетуіміз керек. Мен әрбір қаламен келісімшартымыз бар деп. Соған қазір мына жерде келісімшартқа қол қоясыздар. Сосын жаңағы анкетаға қол қоясыздар. Анкета деген не деген ол? Анкетада сол Саудовская Арабияның заңын сақтаймын деген жерге қол қоясыз. Таян уақытта кірем, түген уақытта шығам. Осы самолетпен барам, самолеттен қайтам. Ол қалып кетпеймін деген. Сосын андай наркотик, анау мынау бұзақылық заттарын кіргізбеймін. Ол жерде наркотик кіргізген адамға өлім жазасыз. Сол нәрсеге қол қойып бересіздер ол жерде. Басқа ештеңе, артықша нәрсе жоқ ол жерде. Сосын өздеріңіз адрестеріңіз, телефондарыңыз жазылған ол жерге. Иә, күндіз 12-де. Күндіз 12-де 4-те ұшып келесіз. Біздің Шымкенттің аэропортын білесіздер, кішкентай. 355 адамды регистрацияға өткізу үшін қанша уақыт керек болады? Түсіндіңіздер ма? Соның үшін ерте келесіздер. Регистрацияны ерте бастатамыз. Сөйтіп қиналасыздар азғанда, енді ол аэропорттың ішінде ғой, көшеде емес сіздер ғой. Сол 30 күн ұшасыздар иншалла. Біздің сағатпен 4:30-де ұшатын болсақ, олардың сағатымен 5-те сол жақта боламыз. 3 сағат разницасы бар да оның. Соң кейін қайтар кездеріңіз 18-ден бері жаққа қарай ұшасыздар да, 19-ын таңертең 3-те Шымкентте боласыздар. Сентябрьдің. 19-ын таңертең 3-те. Бұл біздің график бойынша. Бір күн, екі күн кейде самолетте задержка болатын болса, ол жерде біз сіздерді қонақ үймен, тамақпен қамтамасыз етеміз. Былтырда мәселен біз 3 күн, 4 күн созылып кеткен кездер болды қайтатын кезде. Сол қонақ үйден шықпаңыздар дедік. Қонақ үйден шықпаңыздар дегенде аэропортқа шықпаңыздар. Үшіміздің тамағын беріп отырдық.
3 мезгіл тамақты осы біздің компания ғана береді. Басқа компанияларда 2 мезгіл бәрінде. Тек 3 мезгіл тамақ беретін компания біздің компания. Міне сол иншалла 3 мезгіл тамақтарымызды береміз. Былтыр жаңалдегі 3 күн 4 күн қосып жіберген кезде кейбір компанияларды көрдік, қажыларына тамақ бермей қойған. Ал ол кезде қажылардың ақшасы да қалмаған кез болады. Өйткені білесіз тұрып, әр подаркіге анаған мынаған ақшасын жұмсап қойған, кететін кез ертең кетеді деп самолет, ертең кетеді деп қойған, самолет ертесіне келмеді, 2-3 күннен кейін келді, ал 2-3 күн қалтасында ақшасы жоқ. Ашына жүргендерін көрдік біз. Сол үшін ондай жағдайға біз, әлхамдулилла, ешқашан түсірмейміз, түсірген емеспіз. Соның үшін иншалла, міне осы қазір 3 жылдан бері осы 20 компания ішінде бірінші орынды біздің компания алып отыр, осы 20 компания ішінде. Былтыр көрді, уағызда, неде, Минада, Арафатта, Музалифада, уағызда тек регулярно бізде болып тұр. Мынау, Астанадан бір жігіт айтады, өзінің былтыр әйелін жіберді, қайнатасын жіберді, өзінің әкесінің қарындасын жіберді. Сонда ол айтады, мен былтыр дейді басқа бір фирмамен бардым дейді. Біз фирмаларды жамандамай қояқ, аттарын айтпай қояқ, басқа бір фирмамен бардым дейді. Сонда дейді, бір жолдас балам сіздермен барды дейді. Оның кешке болған кезде дейді, тамақ ішіп отырып кетіп, сағатына қарап дейді, бізде қазір уағыз болатын уақыт. Мен уағызға бармасам болмайды деп орнынан тұрып кетіп қалды дейді. Тамақ жемей кетіп қалды дейді. Сол кезде біз бұларда тәртіп бар екен деп, бұларда уағыз бар екен деп, келесі жылы мен сізбен жіберіп отырмын дейді. Соның үшін иншалла пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қаншалықты жеңіл болғанмен кішкентай қиыншылық болады. Өйткені ол қажылықта, мәселен, тас атуға барасыздар шайтанға, Минамен жамараттың арасы 3 километрден кем болмайды. Ол жерге автобус қоймайды. Неге десеңіз, миллион адамды ол жерде жеңіл машинада кіргізбейді. Ана бүйтіп қоршап тастайды Мина деген территорияны. Ол сол қажылық біткенше ол жерге бірде бір көлікті жібермейді. Өздерінің ғана көліктері жүреді, анау полицейский бар, анау қажылықтың тәртібіне қарайтын бар. Одан басқа бірде бір көлікті кіргізбейді ол жерге. Тек сол жерде тамақ сататындардың рұқсат, министерство қажылықтан рұқсаты бар көліктері ғана кіреді, олар адам алмайды. Мен сол кезде жаяу, мынау иншалла оператор балдары сол тас ататын жеріңіз деп түсіріп қайтады. Тас атып қайтасаң жерге барып. Не бір кісілерді көрдік. Дұрыс енді, кейбір адамдар денсаулығына жарамай бара алмайтын болса, жастарға беріп жібереді, олар орнына тас атып келеді. Бірақ денсаулығыңыз бар, жүріп келуге жарайтын адам өзі бару керек. Өйткені бұл қажылықта ибадаттар, сол ибадатымызға жараса Алла Тағала бізге сыйлық береді. Хаджи мабрур, лейса лакул джаза илля джанна деген оңай емес. Шайтан сізді арбады, алдады, намазыңыз уақытында оқытпады, оразаңызды тұтқызбады, сізді мәселен дінмен жүргізбеді. Шайтанның 60 жылдық, 70 жылдық қызметін 5-6 күнмен Алла Тағала бекер қылады да. 5-6 күнмен Алла Тағала бекер қылады. 5-6 күнде сіз жәннаттың кілтін алып қайтасыз. Оңай ма ол? Ол оңай емес ағайындар. Сол үшін пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әл-хаджу әл-машаққату деген. Енді ол кездегі машақатты біз көз алдымызға елестете алмаймыз. Қажылық бұл қиыншылық деп пайғамбарымыз айтқан кездегі қиыншылық пен қазіргі кезде қиыншылықты салыстырып болмайды. Ол кезде адамдар жаяу жүретін болған, мыңдаған километр жаяу жүретін болған. Аяқтарында біз сияқты тапшкелер болған емес, жеңіл тапшкелер. Құдай біледі қандай аяқ киім болды олардың аяғында. Қолдарынан тігіп алып киіп жүрді ғой олар ана теріден басқадан. Біздің қазір күндегі аяқ киімдеріміз қандай аяқ киім? Қандай аяқ киім десек магазинімізде тұр да, арзымайтын теңгеге тұр. Соның үшін иншалла құрметті қажылар, мынау осы Шымкенттен ұшып барып келуіміз Алла Тағала нәсіп етсін. Мынау біз 30-ына ұшсақ Мединеге барып қонамыз. Мединеге барып қонғаннан кейін Мединеде сол жерде 3 күн боламыз. 3-ші күні уже 4-ші күні 3 күн қонып 4-ші күні Меккеге қарап жүреміз. Сол жолда ихрамға кіресіздер иншалла. Ихрамға кіріп, сол ихрамға кірген кезде және бір айтып кетеміз ол кезде де, бірақ исті нәрселер қолдануға болмайды қашан неден шыққанша, ихрамнан шыққанша. Сосын жаңағы тырнағыңызды, түктерді алуға болмайды.
қашаннан бастап сол медине ниет қылғаннан бастап үстіңізге ихрам киіп әйелдер өз киімдерімен кие береді, еркектерге екі ақ мата киеді. Міне қалекең міне мына жерде әкеп қойыпты. Иә, иншалла. Сол себептен мына біздің енді сіздерге сыйға тартып өтетініміз мынау кітап. Бұл кітапты үйге тастап қоймаңыздар, оқыңыздар, дайындалыңыздар. Осы кітаптан түсінбеген жерлеріңізді ертең сұрайсыздар жолда, сояққа Мединеге барғанда, неге барғанда. Сосын мынау жәндегі неміз, сумкамыз. Бұл сумканың ішіне сіздер тапшкелеріңіз сабаласыздар мешітке кірген кезде. Бір жағына кітаптарыңыз сабаласыздар, бір жағына тапшкелеріңіз сабаласыздар. Бұл сол өзіңіздің кішкене документтеріңіз сабап, бірақ документ болғанда паспорттарыңызды бермейміз сіздерге біз. Егер бір паспорт жоғалып қалса, бітті, келе алмай қаласыз. Паспорттарыңызды үкімет алып қояды, сол аэропортқа түскен кездеріңізді алып қояды. Ол үкімет сіздерді қайтадан автобусқа отыратын кезде қолыңызға ұстатады. Ол үкіметтің бізге болған қамқорлығы, сол Саудия мемлекетінің қамқорлығы. Мына біздің фирманың жәндегі киімі, желеткісі мынау. Мына қараңыз, артында Қазақстан деп тұр мына. Егер бір жерде адасып қалсаңыз, мынаны көрсетсеңіз, тауып береді сізді. Қазақстанның несі бар да, миссиясы бар. Қазақстан миссиясына хабарлады, бір қазақ пәлен жерде қалып кетіпті деп. Соң Қазақстан миссиясы ол қайсы фирма дейді? Қайсы фирма дегенде мынау Альмарва фирмасы. Иә, мына Альмарва фирмасы. Естеріңізден шығып кетсе, мына ағаға қарайсыздар ғой. Бұл Альмарва фирмасы біздер 2010-дан бастап атымызды өзгерткенімізбенен біз өзі қажылықта жаңа айтып кеткендей көп істеп жатқан фирманың бірі біз. 58 размер бар, сізге үлкені де бар. Біз енді сол Нұржан деген бауырымыздан бұл Қытайдан сіздерге специалдықтырып жатырмыз. Әр осы бір формаңыздың өзі біреуі 20 доллар тұрады. Қытайдан тіктіріп алып келіп жатырмыз бұны. Иншалла. 58 размер бар. Бұл неше екен? Шап қойын саған, одан дәуіп көтеді. Сол сәттен қазір бәріңізге біреу-біреуден осыдан беріледі, мына кітаптан. Бұл кітапты ертең қажылыққа барып оқып келіңіздер, одан кейін үйге әкеп қойыңыздар. Одан кейін қажылыққа баратын адамдарға беріңіздер. Не дейді, бұның сауабы үлкен. Кітаптың сауабын білесіздер ғой қандай екен. Тембіле бұл қажылықтағы қысқаша жазылған өте нұсқа, қысқа, ішінде қалмаған пасе. Ішінде бірақ кейбір мәселелер жоқ болатын болса, оны бізден сұрап отырасыздар. Біз және де түсіндіреміз сіздерге ол қажылық мәселесін иншалла. Сұрақтарыңыз бар ма қоятын? Дұға еткен кезде, мысалы, арабша дұға еттім мен, қазақша өзіміздің білгенімізде дұғаның айырмашылығы болар ол жерде. Жасыз түскен кезде деп отырсыз ғой. Иә, иә. Оны Құранда Алла Тағала айтады. Ла юкаллифуллаху нафсан илля вусаха дейді. Алла Тағала ешбір жанға жүктемейді, тек өзі көтере алатын амалын жүктейді дейді. Оған дұғаның мәселесін айтылған кезінде, әлбетте мәсүр дұғалар абзал. Мәсүр дұғалар дегені ол Құранда келген, пайғамбарымыз хадисінде келген дұғалар абзал. Ең кемі дұғаның ең зоры Аллаху Акбар деген дұға. Аллаху Акбарды айта аламыз ба? Ең дұғаның зоры Алланы ұлықтаудан үлкен дұға жоқ. Аллаху Акбар. Ла илаха илляллах вахдаху ла шарика лаһу лахул мүлк ва лахул хамду аля кулли шайин қадир. Алланы Лафзы жәләлі дейді. Лафзы жәләлі деген Алланың несінен, сөзінен көрі ұлық ешқандай сөз жоқ. Әлбетте, мәсүр дуалар Құранда Алла Тағала үйретіп қойды. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабаннар. Я Раббым, бізге осы дүниенің жақсылығын бер, ахиреттің жақсылығын бер, біздерді өзің тозақтан азабынан сақта. Осы неге арабша көп адам жаттап алған бұны, иә? Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана Мақина адабанар. Мынаның ішінде ол жазылған. Ілажы барынша осын ішіндегі дұғаларды жаттауға әрекет қылыңыздар, жаттай алатындарыңыз. Болмаса, осын ашып оқисыз сол жерге келген кезде. А мынау мына жерге кептік қой, мына дұғаны оқимын деп. Міне мына жерге арабшасы да жазылған, міне қазақшасы да жазылған. Мағынасы да бар. Мағынасы да бар. Соның үшін осымен дайындалыңыздар деп айтқанымыз сол. Енді бұның өзі жетерлі емес. Түнімен болсыз, күнімен болсыз, қанша дұға қайсы тілде айтсаңыз Алла Тағала қабыл етеді. Құранда Алла Субхана ва Тағала фаида салака ибади анни фа инни қариб уджибу даъвати дайда даан фа йастаджибу ли ва лим би ляллахум йаршудун. Егер бендерлерім сенен мен жайлы сұраса дейді Алла Тағала фа инни қариб дейді, мен оларға жақынмын дейді Алла Тағала. Уджибу даъвати дайда даан. Қашан қайсы адам дұға алса мен оның дұғасын қабыл етемін дейді. Фа йастаджибу ли.
Олар да менің бұйрықтарым орындасын дейді. Намазын оқсын, оразасын ұстасын, зекетін берсін, қажылыққа барсын. Уәли мен бе маған иман келтірсін дейді, Алла Тағала айтады. Иман болу керек ол. Амалдың өзі ғана жетпейді. Иман болу керек, соған сенім болу керек. Нық сенім болу керек. Ләәлләхім яшудын, онда әрине сонда олар тура жол табады дейді. Бір күні Дауд әлейхиссалам білесіздер. Ол кісі Забырды оқыған кезде аспанда құстар тоқтап қалатын болған. Ол кісі Забырды оқыған кезде енді темірлер бақып кететін болған. Міне, сол адам бір күні таудың төбесінде отырса, Забырды оқып. Тау ананы есіткен кезде бір-бірімен бетіп соқтығысып кетеді. Сондай шум болып кетеді. Енді тастың бір-бірімен соғысқанда қандай болады? Сондай шум болып кетеді. Сонда осы менің дұғамды Алла Тағала естімеген деген нәрсе кеп қалады жүрегіне. Жүрегіне осындай шумда Алла Тағала менің дұғамды естімеген деген нәрсе кеп қалады. Сонда Жибрил алейхиссалам келеді, жүр дейді, ана қолына жетектеп алады. Сөйтеді, бір тебеді жерді. Жерді бір тепсе, жердің астынан теңіз шығады. Теңізді бір тебеді. Теңіздің ішінен дәу тас шығады. Тасты бір тепсе, тастың ішінде бір құрт кетіп жатыр екен. Ана құрт сондай кетіп жатыр. Ана құрттың қимылын мынандай микрофонмен естімейсіз. Микрофонды қойып қойсаңыз, микрофон оның дыбысын шығара алмайды. Ала алмайды. Алла Тағала дейді, осының дейді дыбысын естеді дейді. Сол жердің астындағы, ана теңіздің ішіндегі, ол теңіздің ішіндегі тастың ішіндегі анау микрофон, ең сезгір микрофондар оның дауысын ала алмайтын құрттың қимылының дауысын естеді дейді. Одан да бәр нәрсені естеді Алла Тағала. Ол біз сияқты емес қой, Алла Субханалла. Алла Субханалла бәр нәрсені көрді. Біздің ойымызға келген нәрсені, біздің тілімізге келген нәрсені, біздің амалымызды бәрін Алла Тағала көріп тұр. Бәрін Алла Тағала естіп тұр, бәрін Алла Тағала қабыл етіп тұр. Соның үшін әлбетте қайсы тілде болсын ол қабыл, бірақ мәсүр дуалар әрине ол абзал. Сол араб тілінде әсіресе Құранда хадисте келгендер өте абзал. Алла Тағаланың ұлы есімдерімен болған нәрселер. Сол үшін әлбетте дуалар сол жасау керек. Құрбандық мәселесі былтыр 120 доллардан болған. Басқа фирмалар 150-ден алған былтыр, біз бірақ 120-дан ең несін төмендетіп алғанбыз барып базардан. Биыл да сөйтіп аламыз, иншалла. 120 мен 150-дің арасы болады ғой. Ол мынаған кірмейді оны. Оны өздеріңіз алып алуларыңыз керек болады оны ақшаны. Ол арабтар ана Қытайдан барады да, заводынан барып 1 миллионын сатып әкеле салады да, соң күні ол арзан түседі. Түсіндіңіз бе? Оптым болғаннан кейін бүкіл дүниеден қажылар барады өздері сияқты. Олар да өзіндегі арзан жақсы заттарды апарады. Ол үлкен сауда жер ғой енді ол. Бұл саудаға шариғат рұқсат береді. Қай кезде намазыңыздан тыс, жаңағы қажылық амалдарынан тыс уақыттарда. Бірақ намаз оқып жатқан кезде сауда қылмаңыз. Қажылық амалдар оқып жатқан кезде сауда қылмаңыз. Өйткені қажылық амалдарын уақытында орындау керек, намаз уақытында орындау керек. Сауданы егер ол жерде үлгермей қалсаңыз, мына жерге келіп те жасай бересіз. Соның үшін бірінші орында ниетіміз, тілегіміз қажылық болсын. Бірақ қажылықтан кейін, намаздан кейін бос уақытта сауда қылудан шариғат тосқан емес. Шариғат ол рұқсат берген. Кеңшілік, біздің дініміз кеңшілік діні. Жаңа қандай сұрақтарыңыз бар? Мен жалғастырып берейін онда болса. Бір сұрақ қойып Құрбандыққа ақша бермесем деп сұрап отырды. Бер жіберсе алып барасыздар, бізге бересіздер. Біз сол жерде олардың атынан жазып бересіздер, құрбандық шалдырып жібереміз. Ондайлар болады. Біз мәселен бір 200 адам қажылыққа апарсақ, 100 адам үстіне апарғандар бар мәселен. Біреу екеуі, біреу үшеуі және қосымша біреулер дегенде жоқ, бірақ Основной былай, массаға келген кезде 300-300-ден асып кетеді ана жаңағы құрбандық шалғандар да мысалы. Не үшін десе жаңағыдай беріп жібергендер бар. Менің атымнан сөз жоқта құрбандық шалшы деп. Әлбетте енді оның құрбандықтың ол Меккедегі шалынған құрбандық, бияқта шалынған құрбандықтан несі сауап үлкен ғой. Сол үшін шалмайды ғой. Егер ол адам шалуға шамасы жететін адам болса, сол жақта шал деп жіберген болса, бұл жерде шалмайды. Бірақ екі жақта шаламын десе, ерікті ғой ол. Одан кейін мысалы анау
мүмінде өткен аталарымыздың елеріміздің барған кезде соларға мысалы умра жасап болады ғой. Болады, оны бірақ бірінші өзіңіздің умраңызды жасап аласыз, одан кейін босаған кезде жасай бересіз. Бірақ әрқайсысына бөлек бөлек па әлде? Бөлек бөлек, иә. Бірақ оны Айша мешітіне барып ихрамды қайтадан киіп келіп жасайсыз. Өзі Айша мешіті бар, сол өзі сол жерде микроавтобустар жүреді бүйтіп. 2 риал, 3 риал адам басына алып та, 5 риал адам басына алады да, неге апарып әкелеміз дейді жаңағы Айшаға. Соған отырасыз, ол Айша мешітіне апарады, ол жерде ниет қыласыз, немесе неден жуынып киініп аласыз ихрамды, дайын болып шығасыз қонақ үйден. Сөйтесіз ана жаңағы ненің алдына келесіз, жаңағы тур неге баратын, Айша мешітіне баратын жерлер болады. Міне мына жерден жүреді дейміз, әр өзі біздің гостиницаға жақын жерден де көп жүреді ол жерде. Соған отырасыздар да 5-6 жігіт болып, немесе 5-6 кісі болып барып ана жерде мешітке барасыз да ниет қыласыз, әкемнің атынан умра жасауды ниет қылдым деп 2 рәкат намаз оқисыз. Сөйтесіз да жаңағы таваф қыласыз, Кабаны 7 рет, Сафа Марваның арасын 7 рет жүресіз. Сафадан Марваға 1, Марвадан Сафаға 2. Әр бір барғаныңыз 1 саналады. Сафадан Марваға 1 саналады, Марвадан Сафаға 2 саналады. Қайттан Сафадан Марваға 3, Марвадан Сафаға 4. Сөйтіп ең ақырында жаңағы Сафадан Марваға шығып кетеді, 7 болады. Соң күн шашыңызды аласыз, сонымен сіздің умраңыз бітеді. Шашты. Енді мәселен, бірақ осы нәрсені түсінуіміз керек. Мынау егер ертесінде қажылық болатын кездер болады ғой мәселен. Соны қазықтан алдын, 1-2 күн алдын гостиницада көбірек болып жатып тынығу керек болады. Қажылыққа адам күш жинау керек болады да. Біреулер бар, бір күнде 3-4 умра жасап өзін қинап тастайды да. Жоқ, енді әкеңіз бар, шешеңіз бар, жасаңыз. Ең жақын туысқаныңыз бар, жасаңыз мысалы да. Бірақ енді бүкіл әулетке жасап өзіңізді ондай қинауға, оны мен одан да гөрі таваф қылсаңыз, ол сауабы көбірек болады. Кабаның өзін 7 рет тауап қылсаңыз, нәпіл тауап дейді оны. Мәселен, осы жерде оқыған намаздан, Мәсжид Харамда оқыған намаз 100 000 есе абзал болатын болса, 100 000 есе абзал болатын болса, сол жердегі нәпіл тауап сол намаздан абзал. Түсіндіңіз ба? Мәселен, Мәсжид Харамда оқыған намаз, мына жердегі оқыған намаздан 100 000 есе абзал еді ғой. Енді сол Мәсжид Харамда тауап жасайсыз ғой, нәпіл тауап. Жаңағы умра тауап, хаж тауап емес, жай осындай киімді нәпіл тауап жасайсыз. Сол 7 рет айналасыз. Ниет қыласыз, нәпіл тауап ниет қыласыз, 7 рет айналасыз. Сол нәпіл тауабыңыз сол жерде оқыған намаздан абзал. Соның үшін нәпіл тауаптар жасап, олардың сауаптарын атасаңыз болады. Құран оқып, олардың сауаптарын атасаңыз болады. Иншалла біз енді таңертең тамақтарды жеп болғаннан кейін демаласыздар. Соң кезде жаңағы пешіннің алдында автобус келеді, Харамға барасыздар. Енді автобусқа қарамаймын дейтіндеріңіз жақын ақ жер, өзі жай былтыр балдарымыз одан да ұзақтау жерден жүгіріп барып келіп тұр. Пешінді оқып болғаннан кейін келіп әбедкі тамақтарын ішіп аласыз. Содан кейін жаңағыдегі әбедкі тамақты ішіп болғаннан кейін бір жарты сағат демалып жуынып шайынып, сосын жаңағыдегі әсірге кетесіздер да әсірді, шамды, құптанды оқып қайтып келесіздер. 3 намазды оқып, ана жерде құран оқып, дұға тілек қылып, харамда отырып ана жерде. Харамның ішінің бәрі салқын, кондиционер жан жақтың бәрі өте керемет. Ол жерде тек кондиционер жоқ жер, көшеге шықсаңыз ғана кондиционер жоқ. Мынандай зданиялардың бәрінде кондиционер, өйткені кондиционерсіз олар өмір сүре алмайды. Бөлмелердің бәрінде кондиционер, бөлмелердің бәрінде халал денек, бөлмелердің бәрінде дәретхана. Бөлмелеріміз сол 3-4 бөлік. Одан көп орын алмадық біз, 3-4 бөлік алдық. 3-4 бөлік бөлмелерін иншалла. Енді Мединеде сәл көбірек болуы мүмкін. Мединеде өйткені біз қажылықтан алдын барамыз. Қазақстан алдын барғаннан кейін Мединеде 3 күн тұрамыз. Мединеде не? Адамның бәрі бірінші барады да Мединеге. Соның үшін орын жоқ, орын қымбат, сол кезде алдық. Бірақ бәрібір сіздерді Мединеге апарайық, бірінші олардың маршруты жеңіл болсын деп бірінші Мединені таңдадық. Өзімізге сәл қиындау болса да. Соның үшін Мединеде енді 4 бөлік, 5 бөлік, 6 бөлік та болуы мүмкін. А бірақ Меккедегі қонақ үйімізде 3 бөлік, 4 бөлік иншалла. Бүгінгі күн бірінші күн, қажылықтың бірінші күні басталып жатыр қазір. Барлығы сабыр деді ғой. Енді осы сабыр жөнінде мен осы Әлмәрәуімен 2 мәрте бардым, осы 3 мәрте кетіп бара жатқам осы кісілермен. Бұл кісілердің жаңағыдағы артықшылығы айтты ғой жаңа уағыз деп. Біздің жатқан жерлерімізге кешке қарай адам толып кетеді.
Өткені уағыз болады да, басқа бүкіл Қазақстаннан барғанның бәрі бізге келіп қалады. Енді біз сол жаққа барғанда бір қарным ашқаны, басқа елдің адамдарының барлығы бір қатарда тұрады да, осы жерге самолетке отырар кезде. Біздікі 200 адам барса, 200 адам бар бірінші тұрып алады да. Ортада ана жазып тұрған араб бит қысылып қалған, шым шықты балапасап, шық етіп тұрды жаға. Айтқан ол біз түсінбейміз. Сондықтан сабыр жасап, бәрімізді мінгізбей ол самолет кетіп қалмайды шыға. Өйткені ол толтырып әкету керек біздерді. Сондықтан сабыр жасап, бір өшетке тұрайық, біріміз арты кімнің кімнен екен, айналасында отыратын жерлер бар, отырып, демалғанымыз дұрыс та, қысылып тұрады. Билеттерін ана қолдарын қойып болған екен, шөрден шығудың өзі осы көкпардың ортасынан ат шығады ғой жаға, көкпарды алып. Тура соғысып кемпірлеріміз, шалдарымыз шығады да, айналайын, өзіміз аяқ, осы жағын ықтият болайық. Тәртіп көрсетейік, бізді Қазақстанда тәртіп бар екен деп. Осыны айтайын деп, көрген кезде менің көрген немді кемшілігім. Ал енді тамақ жағы, гостиница жағы барлығы жақсы, уайымдамаңыздар. Автобус алдарымызда тұрады. Шығасыз, қаласаңыз автобусқа мініп кетесіз, жас жігіттер жаяу жүгіріп кетіп қалады. Автобусқа отырып, автобусқа барасыз. Намаз біткен екен, автобустың сол тұрған жерде тұрады. Қайтадан өзіңіздің автобусқа мініп кете бересіз. Мына біздің үстімізде костюмдер, осы біздің белгілеріміз. Бір анадан, бір атадан туған бала деп қоямыз. Бәріміз бірдей киінгеннен кейін. Сол біріміздің артымен біріміз еріп барып, жаңалық жасаймыз. Ал адасып кеткен адамдар болатын болса, еш уайымдамаңыздар. Дәу сағат бар, сол сағатқа қарай жүре беріңіздер. Әл-Харам деген мешітке барасыз, сол мешіттің алдында тұрсаңыз, мынадай костюм киіп кеп қалады кез келген. Айналайын, мен адасып қалдым десеңіз, табыласыз. Уайымдамаңыздар, қорықпаңыздар. Үлкен жеріміз. Рахмет. Ихрамда тек еркектер киеді, әйелдер кимейді. Мінекей. Бұл екі ақ мата. Бұл не деген сөз? Ол дүниеге немен келеміз ертең? Кепемен. Лайқаны кепеміз деген сөз. Ертең үйден ағайын тосып қайырып шығамыз. Ол бір Алла біледі. Бірақ кеше ата-бабаларымыз жаяу, атпен, түйемен барды. 5-6 айлап барып қайтты. Ал кешегі бір ғасыр бойы атеистикамызды запрет болды. Бара алмай жылап кеткен қанша ата-бабамыз болды? А? Ал бұл енді біздің егеменді тәуелсіз азаттығымыздың арқасында әлхамдулилла мінекей қажылыққа барып отырмыз. Мінекей. Енді ол кісілер қалай барды, біз қалай барып отырмыз. Ол кісілер жаяу атпен, түйемен барса, әлхамдулилла самолетпен алып барады сіздер фирма. Аэропорттан автобус күтіп алады, қонақ үйге алып барады. Қонақ үйде ішімізбен тамағыңыз дайын, ақ төсегіңіз дайын. Ал ол кісілерде ол кезде ол жерде қонақ үй жоқ кешіріңіздер. Ол кезде дайын тамақ жоқ. Бірақ олар армандады. Сол жолды кетіп бара жатып, дүниеден өтіп кетсем шайтпын. Неге 5 парды қарсы көтеріп кетіп жатыр едім дейді. Ал біз енді ондай кездеседі жаңағы қажылыққа барып алып тамақ мынандай, мен майлы жемейтін едім. Мен мына кісілермен жатып, басқа кісімен жатайыншы. Ана мен көке, сіз қайда келдіңіз? Санаторияға келдіңіз ба, курортқа келдіңіз ба? Жоқ, қажылық бар. Кез өтіңіз, ана орын бар, орын бар. Өте беріңіздер. Неге келдіңіздер деп айтам. Бұл жерге сіздер осыны жақсылып мен түсінемін. Сіздер неге ниет еттіңіздер? Анталияға, Тайваньға, Италия курортқа ниет еттіңіздер ме, санаторияға? Немесе жоқ, біз бойымызда қажылық деген ол қажырлы еңбекпен ол қиындық деген сөз. Қажырлық деген қиындық. Оның өзі де қиындық емес кешіріңіздер. Самолет бар, қонақ үй, автосервис. Барлық жағдай жасап қой. Бұрынғыда көлеңкі су сеуіп тұр жаңағы Меккенің алдында жаңағы. Минаға да алып барса автобуспен. Ал кісілер соның бәрі жаяу істеді. Ал біз сөрге барып ана психология әбден атеистік психология несінен шыға алмай сол жаңағы әбден партком болып істеп қойған, ілгі бастық болып істеп қойған, сол жерде де сол немізді көрсеткіміз келеді. Өте сақ болыңыздар. Неге ихрам киіңізде дейді? Мынау 10 кесапаттың 9-ы тілде дейді ғой. Мынау тілде өте сақ болып. Қатты дауыстап сөйлеуге болмайды дейді. Қазір мен мына қатты дауыстап, өстікте сөйлеуге болмайды қатты. Бір-бірімен дауысымса, әқаш сабыр дейді. Бізге ең керек осы. Сіздер қайда бірсіз, соны түсініңіздер.
сіздер Алланың құзырына, Алланың қонағы барсыз Қағбатуллаға. Әрбір қадамдарыңыз ойлап басыңыз, әрбір сөздеріңізді абайлап сөйлеңіздер. Неге қажылық бұзып кетуі мүмкін? Ғайбаттап қалып, ашуланып, екі жігіт ерексіп қалды. Сөйтті де боқтар жіберсе не болды? Ғайбатта отырып алып, ихрамда өсек айтып отыр, бастығын жамандап отыр. Или келін өсек деп отыр, апалар отыр. Кешіріңіздер, астағфиралла. Бұл біз ескерту біз міндетіміз, сол үшін айтып отқанымыз. Жылда біз неше түрлі, мынау бес саусақ бар дейміз, неше түрлі кісілерді алып барамыз. Бұл айтқанда біз Алланың қонағы болғаннан кейін қонақ қойдан жуас дейді, кешіріңіздер. Сіз балаңыз министр шығар, балаңыз прокурор шығар, миллиардер шығар. Кім? Бірақ сіз Алланың бір күнәһар пендесі екенін ұмытпасаңыз, Алланың қонағын ұмытпаңыздар. Ол жерде сіздің балаңыз министрлік жүрмейді. Балаңыз миллиардер болса, ол жүрмейді, кешіріңіздер. Кімнің әкешесі болдыңыздар? Қандай қызмет атқармаңыз сіз? Сіз Алланың күнәһар пендесі, сонымен күнәмнен арылайын. Ана күнәмнен арылып, парыз бүтеу үшін баратын деп сол ниетті бұзып қоймаңыздар деген. Өте сақ болыңыздар. Өте қауіпті нәрсе. Сол үшін бұл бүгін сіздер сабақ деп отқанымыз сол. Білмей ертең күні, ай бір ауыз айтпадыңыздар ма, біз қайықтан білейік. Ертең әрбір кемшілік жаңағындай ағаш тұр мысалы. Әшіме тісіңіз шығышты бана сындырдыңыз ба, бір қой төлейсіз. Дастарымыз шыбын ба, шыбынды өлтірдіңіз ба, бір қой төлейсіз кешіңіз. Болмайды. Шыбын шіркей өлтіріп, құртқымызға, ағаш, гүл, еш нәрсе атыңа харам деп тұр өзі, ат харам. Мынау Қағба тола көрдіңіз ба? Мынау Әл-Харам мешіті, мынау Қағба ортада. Мынау Әл-Харам мешіті. Значит, осы Меккенің ішінде осындай нәрсе істеу болмайды. Ғайбат, боғаз, өсек, айғай, біраз сындыруға ағаш, гүл, құрт қымышын өлтіру болмайды. Харам дейді, харам. Біз соны үйренуіміз керек. Бізді қоғамға жеткізбейтін нәрсе де, мен жаңа қажегім барып келді ғой, барған кісілер де бар, байқап отырмын, тағы бар жатыр екі үш мәрте. Өте біздің советтік мемлекеттен келгендер де сол грубы істейміз ба, тәртіпсіздік бар. Ана Малайзия, Индонезия бар елден барып көресіздер. Малайзия, Индонезия елдерін көрсеңіздер, бір ауызынан анан жүріс тұр, тәртіп сондай, сондай әдепті, мәдениетті. Ойпырмай дейсіз, бұлар басқа бір әлемнен келгендеріңіз. Ал біздікі айғай шу, тамақта да талас, тамақ жетеді. Ана осы жерде тұрғысы келмейді да, барып алып кеткісі келеді жаңағы. Шымкентке барып істегісі келеді. Ол болмайды көкелер. Ұят бол. Өз жерде әдеп сақтау керек. Мұсылман әдепті болу керек. Мұсылман артық іс әрекет жасамау керек. Сол үшін мына ихрамды мен кигізіп көрсетейін. Мынау ер азаматтар қарасын. Ертең барғанда да көрсетеміз, құдай қаласа, мынау талтайыңыздар да, кейін жүруіңізге ыңғайлы болады. Міне ихрам. Мынаны байладыңыздар. Міне, ұстадыңыздар. Мінекей. Мына кіндіктің несінен үстіне жоғарғыласыздар. Міне қолды бүйтесіздер да, мінекей. Байладым. Енді мынау ихрамның белбеуі специально. Бұл жерде жаңа кошелегіңізді, телефоныңызды, бәрі салып үш қалтасы бар. Міне. Мынаны байладыңыздар, мынаны қыстырдық. Енді мынаны былай орай саламыз, мына. Көрдіңіздер, мына арасында кіргіздің, ен еш шешілмейді. Енді мына қараңыздар, кең жүресіз. Кең жүресіз. Кемірдер бейіп айналдырып та уже жүремай жүреді. Міне, былай жүрсеңіздер де, былай жүрсеңіз, мына кең. Мына кендік сатыра өріп, кіндіктен жоғары болу керек. Кіндіктен кіндік ашық болмау керек. Білесіз, еркектерге уже харам. Кіндікпен неге дейін. Ал енді үстіне мынаны түйрекші алып, әшейін былай тастай саламыз. Міне, былай тастай салдық. Неге жаңа түйрекші дейміз ғой, не бұлап көйін, не дейді. Енді мына Қағбаны көрген кезде біз жаңа ләппайк, Аллахума ләппайк, ләппайка лә шарика ләку ләппайк, иннал хамда ва ниғмата ләка вәл мүлік лә шарика ләк деп қамына ихрам кейгеннен сон айтамыз ғой. Енді Әл-Харам үшін мешке келдік, Қағбаны көрдік, оң иқты не істейміз? Ашамыз. Міне.
Көрдіңіз бе? Оның қағманы, мұна қағманы жетіріп айналасыздар. Мұна кітапта барлығы әр айналғанда өз оқын дұғасы бар ағайындар. Әлбетте жаттау мүмкін емес, артынан да таңдамалы дұғалар бар. Соны қағманы айналғанда бітіріп оқып кете бересіз. Арабша қазақшасы бар, түсінігі де бар. Оқып айналып, жетіріп қағманы айналып боламыз. Ибраһим мақамы дейді. Ибраһим алейхиссалам аяғы тұрған жер бар, көрген шығарсыздар. Но жерде тұр, но бежағы сары. Я, сол жерде тұр. Соның тұсасына барамыз да, екі рахат намаз оқып аламыз. Солдың сол жерде бежағында Зәмзәмдер тұр. Тойып Зәмзәм ішеміз. Зәмзәм әрі шифа, Зәмзәм қыблаға қарап, тілек айтып шығыңыздар. Қыблаға қарап. Қыблаға қарап, Зәмзәм шифа деген. Әрі шөлді, әрі тағым, әрі сусын деген. Жоқ, анау, мынандай кішкене бакалашкамыз бар ғой, бір кішкене. Сондайларды алып, сондайды сол құйып алып ішіп жүре бересіздер. Соны демалып алып, Зәмзәм ішіп алып, одан кейін барып, қайықтан бастап, уже жабамыз. Үштен кейін, немесе бірақ бітіргеннен кейін қайта жауып қойып, не істейміз? Сафа тауының басына барамыз. Ажар анамыздың Сафа тауынан бастап жүгіру сөз деген жер бересіздер. Ажар анамыз, ол кезде көлі, қазір үсті көлеңкі, жүретін асты, не, кафел, енді кондиционер, бірақ Ажар анамыз, құмның аяғы жалаң аяқ, құмның үсті, құмның үстінде, үстінен күн, ана жылап отқан шыңғыр отқан Исмаил баласы, екі таудың арасында су жүзе байқыс жүгіреді. Ал соны біз істеуіміз керек. Ал қарт кісілерге, жүре алмайтын кісілерге, болса коляска бар, $70 төлейді, жаңағы қағбанда болсын айналдырып береді, Сафа арасында да коляскамен жүргізіп береді, ақшасы төлесеңіз. А жоқ, балалар бар болса үлкен кісілердің, өзіңіз коляска сатып алсаңыз, өзіңіз анаңызды, немесе әкеңізді айналдыра беріңіз. Сөйтіп, жетіріз Марва тауына жаңағы сол жерден умрамызды бітіреміз. Бірінші барғанда өзіміз умрамызды. Умраны бітіргеннен кейін жаңада айтып өтті ғой. Одан кейін бірінші өзіңіз құтылдыңыз ба, ертеңіне не үшін бардыңыздар өрге, сол құлшылық үшін бардыңыздар, құлшылық үшін. Күніге дүниеден әкеңіз бар, шешеңіз бар, атаңыз бар, әжеңіз бар, ағаңыз бар. Күніге бір-бір умра жасаңыз. Айша анамызға ихрам киіп алып бар. Құлшылықта болайық, қонақ үйде жатпайық, үйге демаласыздар. Тамақ ішіп алдың умра жаса, тамақ ішіп алдың бар умра жаса. Бес уақыт намазды. Әр намаз 100,000 ана Аль-Харам мешітінде оқылған намаз 100,000 сауап бар. Ертең пайғамбарымыз мешітінде Мәдинеде 1,000 сауап бар. Қонақ үйлерде де мешіт болады, оқи салайыншы. Шаршап қалдым ғой. Ай, сауаптан махрұм қалмасаңыздар, енді Алла нәсіп етеді ме, етпейді ме? Біз ертең бізге нағып айтпадыңыз демеу үшін айтып отырмын. Сол үшін 5 уақыт намазды мүмкіндік болса сүйерде жатып оқыңыздар. Пайғамбар саламға зират қылайық. Сахабалар, халифалар сөйірде зират қылайық. Жәннат бақшасы бар, мақам пайғамбар салсын. Сөйірге барып намаз оқиық. Тек құлшылықпен болайық ағайындар. Ертең Мәдинаға барған кезде 3-4 күн боламыз, Ұхуд тауын алып барамыз. Хазірет Хамза мен 70 сахабаның шайып болған жері. Соған зират қылайық. Құба мешітіне барамыз. Пайғамбарымыз Меккен Мәдинаға алғаш келіп қолып, сахаба соның үйіне түсті, соның мешіт қағады. Сол мешітке оны қыблетейін дейді мешіт. Ол екі қыблалы мешіт деген. Неге? Алғашқы қыбламыз қайық деді? Аль-Ақса. Құддус. Таң намаз бір рәкат оқып, бұныңызды Жебрейіл періште, я Мұхаммед, Алла тағала қағбаны Мекке қылды деген кезде, екінші қаратта Мекке қарап оқиды. Сол бір мешітте не болды? Екі қыбла болды. Сол қыблетейін мешітте екі қыблалы мешіт деген сөз. Сол мешітке барып оқимыз, тарихи мешіт. Одан кейін біздің алатын негізгі құрма алыңыздар. Құрманың 100 түрі бар. Бірақ әжуа деген құрма бар, қымбаттау. Бірақ енді барған екен ақшаңыз болса алған соң неге? Кім таңертең 7 құрма үйде 7 құрма жесе де, кешке де жын шайтан пәлеге де оны сақтайды. Бұл хадис, сақ хадис. Сол әжуа құрмасы. Әжуа, барғанда оны алып барамыз көрсіз. Мүмкін. Әсі құрман неше отырсыз көп. Ары қарап, жаңағы қонақ үйді дәрет алып, киініп, өзі шекарасы бар, бір 70 километр жетпейді ау деймін, по-моему да.
Мәдинеден шыққан кезде неміз да? Мәдинеден шықпайды. Сразу. Сразу, иә. Сөйде екі рәкат намаз оқып, иншалла лаппайк аллаһумма лаппайк деп айтып, Құдай қаласа Меккеге жол шығамыз. Құдай қаласа Меккеге бара салысып, уақытымызға қарай көреміз. Ары қарап мүмкін, не істеуіміз мүмкін, сразу мүмкіндік болса умраны барып жасағанымыз абзал. Мен шаршадым, жолдан келдім ғой демей, мүмкін умраны жасап кеп, одан кейін барып тынығарсыздар. Құраласа. Сөйлестір ма? Досы бар, барлық жағдай бар. Сонымен күніге гид болады, өзіміз алып жүреміз. Айтып, неған іш уайын. Мұнда кім мынандай да жағдай болады. Өрде 3-4 миллион халық бар дейді қажылар. Дүние төрт бұрышынан келді. Бәрі үстінде аппақ киім. Енді бір мен әшейін былай бір қарап, енді бүйткенімізде уже мен адамдарды таппай қалдым. Ол жағдай болды. Адасып кетті бұл кісі. Ақсақал адасып кетті. Ойбай, мен адасып кеттім ғой, енді не қылайын? Ешқандай паника дейді ме осы? Ешқандай уайым әбіз болмасын. Біреулер әшейін Мәдинада пайғамбар мешітіне адасып кетіп, баласына звон деп отырып, мен адасып кеттім деп. Сол бола ма екен? Баласына Алматыға звон, мен адасып кеттім дейді жа, Мәдинада жүріп. Олар бізге айғайлап, менің әкемді қайға жоғалттыңдар. Бір адам Қазақстаннан 4000 бұлтырадымыз, 4000 адам қайтып кетті, кешіріңіздер. Ішім өзі қалып кетті, қалдырмайды да сіздерді, керекте қылмайды сіздерді. Сол үшін адасып кетті, уайымдап керек жоқ. Түсіндіңіздер ба? Апаларға мына көк жилетті, апалар өзінің сүннет киімі үстінде мына көк көйлекті киеді, белгілі болады, түсіндіңіздер. Одан кейін біз мына сумкалардың бәрін, ихрам сыртында мына сумканы елгізіп, бағанадан бергенсіздер аяқ киім салдыңыздар ғой. Аяқ киім салып аласыздар да, бетіп алып, бүйтіп жүресіздер, или былай жүресіздер, түсіндіңіздер ма? Ихрамның сыртына. Итак, та көрінеді. Немесе басқа қазақ фирмалар, қолдарыңызға өткен қонақ үйдің визиткасын береміз. Мына жерлеріңізге салып қоясыздар. Түсіндіңіздер ғой? Бұл телефон аласыз, біздің телефон алып аласыздар. Уайым керек жоқ. Өз мына Аль-Харам мешіт көрдіңіз ба айналып? Өзінің бір 10 шақты есік бар ма онда? 10 шақты ма есік бар? Мен қай жағына шықсаңыз да айналып жүрсеңіз кірген жеріңізді тауып аласыз уже. Біз өзіміз бесік не қоямыз, одан кейін айтамыз. Мысалы, біз қағбаның мына бұрышынан бастасақ мысалы біз мына бұрыштан бастаймыз. Менде көк жасыл бар өзі. Жасыл. Мына қағбаның мына бұрышы жат. Осы жерде бисмилла Аллаһу акбар дейміз де осы жерден бастаймыз біз. Бірінші айналымды. Түсіндіңіз? Сол кезде мынау жасылдың астына жиналамыз дейміз. Айналып жүріп адасып кетіңіз, бәріңіз адасып кетуіңіз мүмкін. Бір екшеу-екшеу болып қалмаса, талпа болып жүреміз негізі. Бір-біріміз әйелдерді ортақ аламыз да, еркектер жан-жағымен неғылып адасып кетеді. Миллион қалып қояды. Сол кезде адасып кеткен жағдайда анау жасыл көрсетіп қойып, соның астына жиналамыз. Түсіндіңіздер ме? Ал егер болмаған жағдайда сіз өзіңіз жетірді айналып болдыңыз ба? Жаңа мына жерде екі рәкат намаз оқып жетірді айналып болдыңыз. Мен екі рәкат намаз оқып жатып бір демалып алыңыз да, Сафа десеңіз өзі ағылшынша арап жазып Сафа деп стрелка көрсетіп қой, Сафа деп жазып тұрады. Сафа деп. Сол Сафа тауыңыз стрелкамен бара беріңіз. Демесе Сафа десеңіз жұрттың бәрі көзі былай дейді. Сол Сафа тауып аласыз, сол жерде өзі айналатын жер өзі. Жұрттың бәрі айналады. Сол жерден жаңа Сафада оқитын өзі дұғасы бар мынайда. Сафа дұғасында оқитын дұғасы бар. Сафаның басында бастайтын дұға бар. Сол дұғаны бастап оқи бересіз тұр. Түсініңіз бар. Ал Марваға бардыңыздар, уже бір несі бітті. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Марвамен бітті. Марва ажынан шық бедесі, есік бар шық бедесі. Шық бедесі айналып, қайттан жаңаға қонақ үйімізді тауып аламыз. Түсініңіздер ғой? Сол үшін өте бұларға мән берейік. Ертең күні Минадағы Арапат 11-і болса, біз 10-ы күні шығып кетуіміз мүмкін, по-моему, да? 8. 8-ден мәдәр. Даже бір күн 8. 8. Неге Минаға шығып кетеміз? Мина тауына, өрде палатка, өзі жақ қонақ үйде сіздің әппақ диван жоқ, өрде кондиционер жоқ. А, кондиционер бар айтпақшы. Кондиционер бар. Әшейін кілем. Кілем, кондиционер су қойып қойған болды. Сол жерде біз почти 4 күн түнейміз. 4 күн түнейміз. Тек шай ішіп, су қойып қойып береміз. Сөйді. Е, сатылады, анауымнан алып келіп сататындар бар. Сөйді, ішіп жейтіндеріңіз, пожалуйста, ол ақшасы бар, неғыз, бірақ біз су қойып әретіп береміз. Сөйді. Одан бір күн түнейімізді ертеңіне Арапатқа барамыз. Арапатта әшейін палатка. Енді ол жерде кондиционер жоқ. Ол жерде жағдай қиындау. Сосын бар бірақ.
өзде су қойпайық. Не істейміз? Шамға дейін сол жерде тек құлшылық па? Неге Арафат? Арафат тауын Рахман тауы. Неге Рахман? Алланың рахымы түскен. Кімге рахымы түскен? Адам алейхиссалам мен Хауа анамыздың 40 жыл олар жәннаттан қолады ата-анамызды, Хауа анамызды. Сіз бен біздің алғашқы Адам атамыз мен анамызды. Жеме деген жемісті Алланың жеп қой шайтанның азғырын мен. Алла оны емтихан қылып жерге түсірді. 40 жылдан кейін 40 жыл бойы жылап, 40 жыл тәубе қылды, 40 жыл. 40 жылдан кейін сол Арафат тауында кездесті. Екеуінің сол кезде Алла тәубесі қабыл етті. Рахмысы Алланың олар тәубесі қабыл етті. Кешірді Алла Тағала. Міне соңымыз сол жерде Арафат тауының етегінде тауға шығу шарт емес жерде. Кебіре тауға шығып кетеді ол дұрыс емес. Біздіңкі таудың жаңағы көлеңке палатка болды, сөйдіріп жаңағы кітаптағы оқиын дұғалап оқып отыруымыз керек, құлшылығымыз жасап. Түсіндіңіздер ма? Сол үшін ол жерде де жаңағы артық іс әрекеттер жасап көп дұғаны қабыл етсін. Отбасыңызға, көршіңізге, нағашы жиеп, құда жиеп, еліңізге, патшаңызға, өкіметіңізге дұға қылыңыз. Біз сол мақсатта бар негізі, сол Арафатта тұрып дұға қылу үшін. Аурусыз қауымыз бар. Әйел біреуіміздің әйеліміз болса ма жатыр, немесе қызымыз болса ма жатыр демекші, немесе әртүрлі жағдай. Дұға қылыңыздар перзенттеріңізге. Елге дұғаңыздар, патшаға дұға қылыңыздар. Міне сол дұға қылатын жер ағайындар. Артық әңгіменің бәрі ол жерге қойылады. Одан неге біз фирма сіздер алып бара жатырмыз, біз басшы ма басшыға мойынсынуымыз керек. Түсіндіңіздер ғой? Ол өзі қызмет, бұрынғы бастық қызмет бар, ұмытасыздар сіздер. Сол үшін өте басшыға мойынсынуы болса болмайды. Заманда да Ухуд соғысын неге жеңілді? Пайғамбар тұр кетпеңдер деп кетіп қалды. Басшыға мойынсынбады, сол соғыста жеңіліп 70 ағамыз қайтыс болды. Пайғамбарымыз тісі сынды. Сол жүр ғой? Пайғамбар сол тісі сынды. Басшыға мойынсыну керек. Тартып кетпеу керек анаяққа мынаяққа. Білгіштеніп кетпеуіміз керек. Сұраңыздар. Біз қанша іліміз болса көп нәрсе білмейміз ағайындар. Одан кейін не істеуіміз керек? Әлбетте түрде Муздалифа деген енді анау жағы палатка дедік қой шейін. Шүберектің үстіне жатамыз. Алаша. Енді Муздалифаға таудың етегіне кешке барамыз. Шам мен Құптанды бірге оқимыз. Ол жерде әшен тас құм, соның үстінде әшен жайнамазыңызды төсей үстіне сонда жатасыз. Еш нәрсе жоқ, еш нәрсе жоқ. Еш нәрсе жоқ. Айдалада жатуымыз керек. Мына қажылықтың шарттарының бірі. Өрде еш нәрсе жоқ. Иншалла. Пайғамбарлар, сахабалар, біз сол шарттың бірі. Ал сол жерде таңертең ерте тұрып таң намазын оқимыз да, уже шайтанға тасқа барамыз. Қайдан шайтан? Лақтыр қайда пайда болды? Минада заттарын тасаймыз да, минаға ары қарап қанша километр арасы? 3-4 километр ба? 3-4 километр жаяу жүрістер. 3-4 километр? Оңай емес кешіңіз. Сол репетиция жасаңыз күніге ары бер жүріңіз, ауылда болсын, қалада болсын, көп жүргендеріңіз пайдалы. Тек жүруде қағбан жетір, күніге қағбан жетір дайындалып, Сафа, Марва, Умра жасаңыз. Аяқ сынып кетеді. Біздің өзімізді, біз жас болсақ та біздің өзіміз не қылып қаламыз? Қиналып қаламыз. Ол несі? Ал бірақ бір мысал айтып кетейін, сөзімді одан кейін бері қарап менен бастайын жаңағы. Осы жерде мынау Райымбердиев, Талжан Бекжан деген бір түлкі бастың кісілер боласы мүмкін, Райымбердиев тұр. Сол апасын алып жіберді. Сол кезде балалар айтады, ана коляскаға отырасыз ғой, апам қиналып қалар, ақшасы бар да енді. Жарайды дедім. Одан кейін Сарыағашта жаңа тұрмыстан бір Жұпаркүл апамыз бар еді, кішкене өзі бүкірейіп қалған апа еді. Оның баласы апам ол қағбар, анау бүйтіп болса құлайын деп тұр, коляска берсеңіз өзі не қылсын, алып барсын, ақшасын бер, бар, беріп қойдым. Тағы бір апамыз денелі келген апа. Балалар ақшасын төлеңіз коляскамен айналдырсын деді. Проблема жоқ дедім, болады, шариғат рұқсат етті, денсаулықтары, енелер кетпейтініміз бе. Сөйтіп барсақ қана жаңа үш апамызға енді бәрі уже жүрейін айналайын деп тұр ғой. Енді ана кісілердің үшеуін алып сіздер мына коляскаға отырасыздар, балаларыңызға айтсаң жылайды жаңағы кісілер. Біз Қазақстаннан аяғымызбен келіп коляскаға қалай отырамыз дейді ғой жаңа апалар. Ой, қиналып қаласыз, біреуіңіз таяғыңыз бар, біреуіңіз денелісіз, біреуіңіз өзіңіз өлейін деп тұр. Өрде біреуді ренжітуге болмайды, көңіл не ғой болмайды, ренжітуге болмайды.
енді балаларыңыз айтты мен өсетін не қылатын жоқ дейді біз өсек өлерміз жаяу жүреміз деді ғой жапалар шыдайсыздар ма шыдайды 70-80 арасында кемпірлер жасшеуді ол жалғыз басқа да апаларым көп өзі сол енді бір 3-4 мәрте айналдырып болғаннан кейін бір шаршадыңыз демалдырайық десек су ішіпасың дедім да сол кезде айтады біз дейді қағбаны ұстамақ ертең елге барғанда қағбаны ұстадың ба деп ей қағба шарт емес ұстау сізге жоқ дейді келіп тұрып қағбаны қалай ұстамаймыз дейді ғой ертең ел айтпай ма қағбаны ұстадың ба деп айтады енді ренжіті көп болмайды ана кісілердің сол кезде 7-ші айналымда барып жаңағы қағбаны ұстатты қағбаны ұстап тұрып еңіреп жылап дұға қылып ол кісі сөйтіп екі рәкат бар намаз оқытып зәмзір болып тынып енді маған бата беріңіздер дедім көңіл күйлері рахат кезекпен кезек ана апаларым батасын беріп жатыр алла күш қайрат берді да жаңағы жүре алмайды деген кемпірлер жаңағы қағба жетір еще сафа марбада да жүрді сол кісілер атасына рахмет мен сол алла өзі күш қайрат беріп қояды зәмзәм өзі шифа иншалла сол үшін бұл армандаған жеріміз ғой ағайындар алла сүйікті құлдарын мен сізге дейді қазақстан байлар көп бірақ бай болғанымен алла оларды нәсіп етпей отыр да сүйген алла дейді қажылыққа сүйген құлдарын шақырады дейді сіздер алла жақсы көріп сіздер шақырып отыр қуаныңыздар армандап кетті бабалар жылап кетті бара алмай әльхамдулилла деңіздер сол кезде одан кейін жаңағы шайтанға тас лақтырғанбыз ол кезде де жүре алмайтын кісілерге рұқсат етеді мысалы мына ақсақалымыз 3-4 барып келіп 7 километрге қиналуы мүмкін мысалы бұл мына қайымжанға айтады не мына айбекке айтады немесе маған айтады бұл кісінің тасын мен лақтыруға рұқсат етеді шариғат түсіндіңіздер ма біз үлкен кісілерді кемпір шалдарды тастаймыз да жастар ол кісілердің тастарын біз барып тастап келеміз өзіміздің тасымызбен бірге оған рұқсат етеді ол да оңай емес күннің астында түнелімен де жүреміз сонда да болса міне сол кім істеді бұны ибраһим алейхиссалам кімді құрбандық қылмақшы болды исмаилді ұлын жалғыз ұлын алланың жалғыз ұлын алла жолында бауыздамақшы болды ағайындар құрбан қылмақшы болды ал біздің баламыз құлап қалса ой ойбай не болып қалды жырылып кетті ма зеленка алып кел йод алып кел деп ас үстіне болса біреуге апай келіп ұрысса сабақ болмасын әшейін бүйтіп қалса келіп менің баламды сен неғып ұрасың неге сен менің балам үйтесің деп жанымыз шығып кетеді ал ибраһим алейхиссалам ұлы жалғыз ұлын ақылды парасатты ұлын 9 жасар баланы бауыздамақшы болды ғой енді құрбандық қылмақшы болды ойлаңыздаршы алла жолында не деді ибраһим исмаил бас ей әке сіз неге уайымдайсыз деді жанды берген алла жанды алатын алла ғой деді алланың мен аманат емеспін деді мен балиғат жасымын мен и так та жәннаттікпін деді мен періштемін әлі деді мен деді сіз неге уайымдайсыз алла жолында құрбандық қылыңыз деді ал біз алла жолында адамды құрбандық қойыңыздар кейде садақа бермейтін жағдайымыз болады кешіріңіздер садақа құрбандық кезде құрбан іше алмайтын отбасылар бар мен жағдайын білемін ондай кісілер бар рамазан айында пітір садақасын бермейтіндер де бар несін жасырамыз ол жан садақасы ғой жылына бір кезде құрбандық не жерде бір құрбандық отбасымыз шал жібермейміз 25,000 теңге шығар бір қой иә ол анау кедей отбасы болса оны міндет емес жарайды мінекей біз жүректі құда қаласа ағайындар мына жүректі тазалауға бара жатырмыз жүрегіміз қарайып қалды ағайындар 74 жыл атеист коммунист болып мына жүректі нұрландыруға бара жатырмыз жүректеріңіз ертең жұмсарып тазарған кезде көздеріңізден әр намаздарда тек жылай бересіздер ол жақсы нәрсе ана қағбаның имамы жылап тұрып дұға қылған кезде ол жерде миллион халық жылап тұрады ана халықтар миллион халық жылап тұрады ол жүрек қатайып қалғанда жас шықпас бірақ ол жүректі де жұмсатады ана елге барған адам соған нәсіп етсін иншалла ағайындар ол одан кейін барып құда қаласа шайтан тастырып қонақ үйге барамыз қоштасып тауабымыз бар иншалла одан кейін жаңағы майда сүйделерді негізгі алатынбыз ол жерде зәмзәмді біз 5 литрден тегін береміз 5 литрден зәмзәмді тегін береміз
Басқа әр адам басы 5 литрден өткізеді. Бүкіл 1 миллион, 2 миллион халық келді ме, ол жақтың өкіметі тек 5 литр рұқсат етеді. Бірақ бәріміз 5 литр жетпейді ғой, нағай тұрсқанға. Дұрыс па? Енді қолқа басады, мына қуандық сияқты барып жүрген қаржыларымыз ана чемоданға зәмзәм дұратша не бутылка. Ол жағы да болмайды кейбір. Онда енді мен жолын айтам мен сәл маған келіп жолын жасамасаңыз бір кере болса жолын айтам оның. Әзіл ғой енді. Сол сияқты подан жолы баклажка толтырып алады да, сөйтеді сумкасына салады да. Ал енді жаңағы 30 кило рұқсат етті. 30 кило рұқсат, қолға 8 кило, ол деген 5 литр су болды ғой. Самолет басқа көтермейді ғой. 4 тонна мысалы. Рұқсат етпейді. Жарайды, 30 килоны толдырыңыз. Немен қорғанмен ба, сисапа, тәсіп тақия және ол өзіңіз білесіз ғой неғасы. Бірақ ал ана лақтырған кезде су ашылып кететін болса, алған зам-зам баклажкада жарылып кететін болса, ол су кесігізді, су кесік қолайды. Чемоданыңыздың бәрін бүлдіреді. Ол деген самолеттің бір тесігін ісі, ол тесіктен уже бір бәрі линия ғой, самолет деген линия ғой, тоқ қой. Самолет жарылуы мүмкін ғой. Ол қауіпсіздік үшін кешіріңіздер. Вакуумный, өзі вакуумный зам-замдар болады, андай сувенирный жабық. Оны чемоданыңызға 30 килоның ішіне қойыңызға оған проблема жоқ. Оны айтып түсіндіреміз, құдай қаласа. Оны айтып түсіндіреміз. Негізгі алатын не? Құрма жергілікті. Құрма су зам-зам, одан мисвак. Тыстаздайтын. Енді көп кісілер жастар намаз оқып көрсе біледі ғой. Сол жерде бар да ол мисвак. Мисвак басқа жерде жоқ. А? Мисвак. Иә. Сол жерде нам оны тыстаздап жүргендер біледі енді қалғандар ол. Иә. Құранда бір-бір Құранда тегін беріледі. Құранда ол екен. Одан жаңа Иису дейміз ғой мынау намазда жағатын. Мисвак жаңа. Соны не қылып аласыздар? Құдай қаласа, мынандай сыйлық ретінде да енді. Мінекей осындай нелеріміз бар. Мен енді кезекті мынау докторға бергім келіп отыр. Доктор да сіздерге 24 сағат қызмет етеді. Сіздердің ауырып қалсаңыздар, уколыңыз бар, дәрдеріңіз бәрін соны салып беріп отырады. Қазір айтады, әркім өзінің укол дәрдімен салып жүрген нәрсесін білетін болса, оның жанын алып алсын. Бізге де іш ауырып баса температурасы бар, жаңағы жөтел пөтеліне де біз дәрдәрмек аламыз иншалла. Одан кейін мынау операторды көрдіңіздер, Али деген студия, Ораз деген, Әуелбек Ораз деген бауырларыңыз, ағаларыңыз, біздің Али деген студияның бас директоры. Бұл кісі 10 жылдан бері осы Альмарова қаржылық компаниясын, біз міне бүгіннен бастап, сіздер аэропорт түскенге дейін барлығын осы кісілер түсіріп жүреді. Сөйтіп, сіздерге қолдарыңызға 2 диск береді. 4 сағаттық, бірінші екінші серия 4 сағат, мынандай дискі, сонда несі бар, енді мен жаңа қалып кетті, нерде столда, мынандай 2 диск береді. 4 сағат, жалпы 16 сағат сіздердің барып келгеніңіз бәрін түсіреді. Бұл не? Әрқайсыңыз DVD бар, бала шағайын тұрып жақ құдай тамақ келгеніңізді қойып қоясыз, бүткіл ағайындар көреді. Атам әжемнің нерге барғаны деп әнерді. Соның ішінде бәріңізде интервью алады. Интервью алмаса просто бұл кісіге де жаңа бір грил алып бір жон жасаңыздар сізді қайта түсіреді. Или маған айтып қойыңыздар түсірмесе. Бәріңізде интервью алады. Одан кейін осы Альмарова қаржылық 2010 Альмарова деп жазсаңыздар интернеті бар, үйде компьютер барлар. Көрсеңіздер де болады, YouTube-те бар, барлық жерде бар. Неге сіздер 15 күн уақыттарыңыз бар, құдасы 30-ына шыққанға дейін. Одан кейін айтпақшы, мен ада жаммен біз су қойып паек береміз деп, сонда да болса айтып өтетін жағдай, қазақ көп шай ішеміз біз. Өрік мен су қойып фрукты дейді ме, не дейді? Өрік мейіз жаңақ сонда көп соны алып алады, набатын алып алады. Одан кейін жаңағы қазы пісіріп, оны кәптетіп алады, сонда алып алыңыздар. Қорт. Сонда сондайларын бәрін алып алыңыздар. Әсерді шайын алып,
өткізеді, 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 уайымданмаңыздар. Ол енді алмаңдар дегенде біргіле біргіледен дейді ол. Жоқ, қазылардан көбірек ала беріңіздер. Бізге де, басшыларға бізге де бересіңдер ғой, бөліп құда қаласа. Мен просто есіме түскен, мен есіме түсіріп алдық, бізде сол үшін әлде де талай нәрсені де айтып түсіндіреміз. Ең керек сіздерге жаңа айтып өтті, қаржылық анықтама бүгіннен бастап үйде балашаға немереге анау ата анау мектепке алып барады, балабақша алып барады, айналайын енді балашаң өзің жинап ал, өзің не қыл. Мен дайындалайын. Деңізде де өз балашаңыз өзі тасысын да не қыласыздар? Қардан мен анау білемін, анау сөз бар қазақтың. Баланы өскенше, немерені өлгенше деген бір сөз. Асан өлгенше кемпір шалын қыз іші пенсиясын аласын, іші балашаңын бақтырып қоясын. Ол кісі қарай бір қашан тынығады енді? Ол дұрыс деп есептемеймін, кешіріңіздер. Сол үшін мынау қолдарыңызды отырып алып, мынаны оқыңыздар. Еркектер дауыстап айтасыздар, әйелдер іштен ләппәйтті жаттауларыңыз керек. Дұғаларды жаттай алмайсыздар, көп дұға. Бірақ соны қайталаңыздар. Одан кейін қалай бәрі не істеуің бәрі мына жерде өте әдемі түрде суреттермен қай жерде қалай не істеу бәрі жазылған, әдемі жазылған. Тек ол мынау осы болсын. Қазір шығар кезде бір-біреуден біз береміз. Одан кейін де мынау размермен беремін. 56, 54, 52, 50. Біз неден тек баратындарға ұстатамыз. Сіңіз бір-бір сумка, бір-бір жилетке, бір-бір кітаптан береміз. Тек қажылыққа баратындар. Қажылыққа баратын, қалғандар өткенде біразды мен қажылыққа баратын дегенде биыл баратындар. Келесі жылмен кейін барам ғой деп. Санаулы. Санаулы да бұның. Басқа келмеген қажыларымыз бар. Біз енді ана ауданда, аудандан келіп көрдік, біз 200-ге жуық адам едік, аудандағылар қинамайық дедік мысалы. Сол жақта сабақ жүргізіңіздер дедік мысалы. Мен основном осы жерге келген, осы Шымкент төңірегіндегілер біз шақырған жағдайымыз бар. Одан кейін жаңа мынау ихрам астында да ихрам бар. Мына ихрамнан алмаңыздар, мына белбеуден алмаңыздар, сатмаңыздар. Мына ол екен әйелдерге айтатын нәрсе. Әйелдер, мына апаңды тұрыңыз, апамдікі мынау болмайды. Не ашық. Арсыз тұрыңызшы. Міне былай жабық болу керек. Мынау кимешек. Мына көрдіңіздер ма? Мына специальный кимешек. Қаржының кимешегі. Осыны астына сатып алыңыздар. Мынаусыз болмайды. Көкірек, жең қысқа болмайды. Ұзын, етек. Керек болса мынау сүннет әйелдеріне, еркектер сүннет киім бар. Біз специально сіздерге осы тіктіріп отырмыз. Бұны алыңыздар. Одан соң бұның дамбалында бар. Мынау жабық көрдіңіздер ма? Бүгін бұл 100% шыт мақта. Ал бұл кісілер үстінен бар синтетика. Мынау мысалы айтып жатқаным ғой. Үстінен мынау көрдіңіз ба синтетика. Мынау пакистанский жаңағы еркектердің сүннет киім. Мынау дамбалы бар. 20 күн боласыздар, жуасыздар, іліп қойдыңыз, екінші киім аласыз. Ол жасы кеп қала береді. Түсінесіз бе? Ең жақсы әр жең жүреді. Бәрі аппақ киіммен жүреді түсінен кейін. Мынамен жүре алмаймыз. Шалбармен жүре алмаймыз. Ал оң болса одан кейін мынаған не істейміз? Сланцы бар, сланцы, резинка. Резинка тапшық алуларыңыз керек. Мына тобық мына ашық болу керек. Тек тапшығы ихрам белбеу болды. Жа, сумка. Сағатқа рұқсат, көзілдікке рұқсат. Тақияға рұқсат етпейді. Зондикке рұқсат. Жалаңбас жүрсіз ихрам кезде. Жоқ, ихрам киген кезде. Ихрам киген кезде. Майкы тұрсыйда болмайды. Енді оны да түсінеміз. Ал әйелдерге бәрі рұқсат. Әйелдерге рұқсат. Ал еркектерге тек екі мата іш киім болмайды. Нәс киім болмайды. Нәс киюге де болмайды. Егер бір аяғында бір жағдай болатын болса, доктор бір үзір бар болмаса, болмайды. Түсіндіңіздер ғой мені? Әлі талай түсіндіреміз, әлі талай сабақ жүргіземіз. Барғанда өзіміз бәрін ихрам киінгіздерді көрсетеміз. Түсіндіңіздер ғой? Сол үшін құрбан ақшасы қанша сонда есеп айтып берсеңіз. 120 доллар. 120 доллар. Оны енді біз білмейміз. Біз потому что бізге ана жақта Саудия Арабстанының тырыштаңыздар. Сауда Арабстанының үкіметі айтады, жаңа құрбандық осындай деп, сол үшін біз оларға жаңағы ақша жинап береміз. Олар бізге Ислам банкісі бізге квитанциясын береді. Сол сіздер квитанциясын таратып береміз. Кім қанша құрбандық берді? 5 құрбандық па? 5 құрбандық. 120 ма, 130 ба? Тағы да ол өзгеріс болып қалуы да мүмкін ғой. 120 мен 150-дің арасы ма? Иә. Сол үшін ол құрбандықтың ақшасын бөлек қойып қойыңыз. Ең жағдайы жоғау деген кісіңіз 500 доллар алып алыңыз. Ең жағдайы жоғау деген кісілер. Ол енді не үшін? Жаңында қайта-қайта Айша анамызға барған кезде такси керек болып қалуы мүмкін.
өзіңіз кейде қонаққа барғыңыз келмей ана жерде не қылып қалдыңыз да бір сөзден тамақ жеп қалуыңыз мүмкін. Айттан кейін келген екен ары бері тағы қыдырып жүруіңіз мүмкін, одан кейін үйге сый сапат алуыңыз мүмкін жоқ құрма сияқты. Соған ақша керек негізі. А так самолетіңіз тегін, қонақ үйіңіз, үш мезгіл тамағыңыз тегін, автожеріңіз тегін болды. Тек сый сапатқа ғана ақша керек. Түсіндіңіздер ма? Тағы сол үшін мынау төменде бәрі тұр. Сосын мынау да әйелдер, еркектер, еркектер ихрам кезде болады, басқа кезде болады. Мына әйелдерге рұқсат етеді. Аяқ жылы анау мәрмәр тас байқасаңыз, анау мәрмәр тас. Аяқ жылы тас қойынды. Сапа мәрмәрді. Сол үшін әйелдерге мынау әйелдерге жақсы. Әйелдер алсын. Специал қаржын аяқ киімі. Түсіндіңіздер ме? Міне. Мен енді кімге докторымызға сөз берейін, одан кейін тағы сұрақ жауабын не аламыз, одан кейін тамаққа түсеміз. Мансұр келді. Мансұр деген үлкен осы жердегі қандай аты? Гранд клиника. Гранд клиника дегеннің бас директоры, президенті, Москвада докторды қорғаған үлкен медицина ғылымының докторы Намасхан бауырымыз. Бұл кісі келіншегімен бара жатыр, құдай қаласа. Сол үшін сіздерге медицина саласының қызметтеріңіз жасайды. Біз сияқты бұл кісі де сол жүздің қызметшісі иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракату. Қадірмен қажылар. Осы бір Аллахқа рахмет айттым деп отыр. Көңілім босап жатыр кішкене енді. Мен бірінші рет барып жатырмын өзім. Аппаратор дәрігер болып дайындығым бар ма деп содан мен барайын деп отыр, Алла нәсіп. Әлде де жүрегім сенбей жатыр. Иншалла күніге дұғадамыз, иншалла аман есен барайық бәріміз. Түгелде 100% болып. Хажылыққа барып келгенше мен ойлаймын, бәріміз туысқаннан жақын болып кететін сияқтымыз. Сондықтан қазір өте ұқыпты тыңдаңыздар. Кешіріңіздер, мен енді орысша оқығанмын, арасында шала қазақша сөйлеп қалсам кешіріп қоясыздар. Құда қаласа мынау бүгіннен бастап ол жерде естідіңіздер көп жаяу жүреміз. Бізде қазір малоподвижный образ жизни дейді ғой орысшасы. Сондықтан бүгіннен бастап өтініш сіздерге өзіңізге керек ол. Бүгіннен бастап таң намаздан кейін негізі сүннет бойынша адам ұйықтамайды. Оны білесіздер. Ертерек құптаннан кейін ертерек жатып таң намаздан кейін спортивный киіп алыңыздар, кроссовки ма, ыңғайлы киім киіп алыңыздар да. Қаладағылар дендропарк бар, парктер көп, ауылдағылар бір таза ауа, машина өтпейтін жерлерде, ол барлық жерде бар. Оның үстіне таңертең Алла Тағала сондай ауа жібереді. Бір жарты сағат мезгілде ол бүкіл организмімізге ем болады ол ауа. Таңертең ауасы таза ғой, ыстық емес, басқа емес. Өзі соны пайдаланып, бүгінден бастап тренировка жасаймыз. Спортсмендер мысалға тренировка жасайды ғой. Сондай қылып біз дайын болуымыз, қарулы болуымыз керек. Оны егер біз істемесек, ойқа барған соң бір күннен кейін аяғымыз қақсайды, ауырады, молочный кислота жиналады. Ол бүкіл денен ауырады, қақсатады. Жастар да ауыруы мүмкін, тем более қария кісілерге ол ауыр тиюі мүмкін. Сондықтан жалқаулықты бір жаққа тиіп, нафты сындырып, ол қажылыққа дайындалып жатырмын ғой деп ниеттеніп шықсаңыз, әр мына тренировкаңызға, әр қадамыңызға Алла Тағала сауаптан жазса деп үміттемін. Сондай ниетпен шықсаңыз жеңіл болады. Қолыңызға тәсбих алып алыңыз, зікір айтып, болмаса қасыңызда бір намазхан білетін кісіні, әңгіме жарасатын кісіні алып алып, бір-біріңізге хадис айтып, иман күшейтетін әңгіме айтып, сөйтіп жүрсеңіздер болады. Біз оны біраздан бері практиковать етеміз жігіттермен. Сондай керемет. Күніге азанда вроде бы көп жүреміз, кемінде бір адам күніне кемінде 5-6 километр жүру керек. Негізі ол біздің сердечный сосудистый системе, қан айналымына, мидың қан айналымына, адам инсульт болмайды, басқа болмайды, соны жалпы тек қана қажылыққа дайындық емес, қажылықтан кейін де мен как дәрігер ретінде сізге пользуясь случаем дейді, соны обязательно соны істеңіздер. Келістік па? Кім оны істейді? Қол көтеріңіздерші. Оң қол көтеріңіз. А, молодцы. Екінші мәселе. Алла Тағала біздің денемізге сондай өзі любой ауру жеңетін бізге күш берген Алла Тағала. Бізде мысалы қолымызды кессек, бір жерімізді сындырып алсақ, ол врач емдемейді оны.
Өзі жазады ғой. Өзі жабылады, дұрыс па? Сондықтан Алла Тағала ол механизмы самоисцеления дейді орысшасы, қазақшасы, адам өзін денесін емдейтін сондай бізге күш қуат беріп қойған. Ол механизмдер қосылу үшін адам екі нәрсе істеу керек. Оны бүгіннен бастап істейсіздер и оны мәңгілік, егер денім сау болсын десеңіздер, оны істеңіздер. Мен бекерге ештеңке айтпаймын, ол үшін дәлелдеген Нобелевский премия алған ол үшін. Екі нәрсе қандай? Бірінші, омыртқаны түзу ұстау керек, себебі омыртқаның бұлшық еттері омыртқаның қасындағы. И мимический мышцы лица дейді орысшасы. Мынау беттегі мынау біздің жа бұлшық еттер мидан гөрі информация жақсы қағып алады. Адам денесі түзу жүрсе, күлімсіреп жүрсе, ол сүннетпен де келген нәрсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жүрген, ұстаз. Сол сүннетпен де келген нәрсе, осылай біз жүрсек, шүкіршілік етіп, көңілді болып, әр көрген мұсылман емес, әр адамға біз сүйіспеншілікпен, мейіріммен, жүрегімізбен қарасақ, ол адамның бәрі сауап аламыз ол. Бірінші амандасақ, оның бәрін білесіздер. Қажылыққа барасаңыздар, сізде Алла Тағала уже сүйікті құлдарын біріміз иншалла. Сонда ниетпен құдай қаласа барсақ. Сол механизмы самоисцеления, давайте қазір тренировка кішкене жасайық, соны істеңіздер. Екі иықты құлаққа қарай көтеріңіздер. Омыртқасы тұрып істеуге болады, отырып істеуге болады. Құлаққа қарай көтеріңіздер. Күліңіздер. Тісіңізді көрсетіп күліңіздер. Кәні. Күлуді ұмытқан адамдар бар. Күліңіздер. Мұны көтердік па? Енді басты орнына қалдырыңыз. Иықты жайлап түсіріңіз. Әнекі. Енді қараңыз. Мен сіздерге оны доказать етемін. Мен қазір міне түзі тұрмын, күлімсіреп тұрмын, мен айтамын. Мен ең бақытсыз адаммын. Сенесіздер ме? Сенбейді, уже адам түрсінен, күлкісінен уже механизм қосылды. Міне, менде қазір ауру қалай, егер ауру менде альхамдулилла жоқ, ауру қалай келді, солай ауру сіздерде кетеді. Әсіресе бұл нәрсе хронический аурулар. 50-ден асқан кісілерде бәрі поликлиник қаралып жатқан, диагнозы алдына хыр деп жазылып тұрады. Хронический деген сөз, созылмалы деген нәрсе. Ол өзі адам хронический ауру өзінің миына, психологиясына байланысты. Себебі кейбір қариялар больница аралау, тәуіп аралау жақсы көретін кісілер бар. Ол мінезді қою керек. Бізде Алла Тағала бізге дене берген, сол денені біз түзу ұстасақ, намазымызды оқысақ, әр адамға тек қана жақсылық тілесек, тек қана өзің бала-шағасына емес, көршіге, анаңа, бір Америкада тұратын танымайтын кісілерге біз жақсылық тілесек, Алла Тағала бізге оны төгіп береді. Оны бәріңіз білесіз. Артық әңгіме айтса, мен заранее кешірім сұрап қоямын, бірақ оны естеріңізге салып жатырмыз. Сол нәрсе істесек, біз ауырмаймыз. Бірақ қажылықта Алла Тағала, мен оны естідім, бірақ өзім әлі бірінші рет барып жатқан соң көреміз, адам ауырады дейді. Себебі терлеп тұрып кондиционердің астына барамыз. Естеріңізде болсын. Егер ондай оймен барсаңыздар, ойбай терледім, терім қатады, ауырам десеңіз, болды, ассалаумалейкум, ауру сізге келеді. 100% оған гарантия. Сондықтан кондиционерден адам ауырмайды, естеріңізде бол. Ол біздің миымызға кірген кішкентайымыздан верование ол. Одан адам ауырмайды, адам басқа нәрседен ауырады. Сондықтан ойымызға абайлауымыз керек. Альхамдулилла денсаулық. Одан кейін, бірақ сақтағаннан қорлық жоқ дейді. Береженого Бог бережет дейді орыстар. Сондықтан біз кірген кезде гостиницаға мынау кондиционер тіке ұрып жатыр ғой. Мен өзім жеке тексеремін оны, кіріп шығамын. Себебі маған сіздер ауырмағаныңыз жақсы. Себебі мен өзім құлшылық жасаймын. Анама, әкеме, атама бәрі мен де ниет қылып жатырмын. Дұрыссыңыздар, бірақ құда қаласа келген адам мен қартаймын, қолдан келгенше жәрдем беремін иншалла. Сондықтан мына кондиционерді біз жоғарылатып қойып қойыңыздар. Прямой бүйтіп түспеу керек. Прямой ол адам, терлеген адам обязательно суықтайды, дұрыс. Оны түсіндіңіздер ме? Мешітте жүрген прямой бүйтіп ұрса, сәл тұрып, сәл анандай прямой тимейтін жерге кондиционер қорқатын адамнан сөйтіп жүріңіздер. Одан кейін қолыңызға бір орамал, дасырамал бірдеңке алып жүріңіздер. Ана кондиция астына түскен кезде мына ағып жатқан терді сүртіп сәл сондай сақ болайық. Мақұл ма? Доктор бар ғой, ертең укол салады деп ондай психология қою керек. Келістік па? Кім келіседі, қол көтерейік. Оң қол. Келіспедіңіздер ме, көке, қол көтермеңіз. Мынау былай тек қана замзамсыз жалпы, енді мен дәрігер болған соң үлкен лекциялар оқимыз. Мысалы біз жаздың күні мұздай су ішеміз ғой. Холодильникте мұздайын алып кел дейміз. Ол мұздай су ішкен кезде біз өзіміз терлеп келдік.
мұздай су ішкен кезде анау темірді накаленный раскаленный темірді суға салған кезде пш дейді ғой, закрыт. Тура сондай эффект бізде қыламыз. Мұздай су ішсек біздің организм энергия шығарады сол суды жылту үшін. Одан кейін ол барады. А егер ол жылтпаса, бізде көп адамдар, білесіздер, қазақта екі себеп болады. Суықтан ауырады и көз тигеннен ауырады. Сондықтан екі нәрсені суықтан ол рас, суықтан ауру болады. Сондықтан суықты болмау үшін жылы су ішкен абзал. Ол ойлаймыз, шөлді баспайды, шөл басылады. Отырып, кішкене басылып, желательно зам-зам су, бірақ тұрып кетіп тұрып ішуге болады, единственное. Отырып, тұрып ішуге болады. Мына су маған жалпы, зам-зам су, любой су болсын, бір пәс 10 секунд тоқтап ішкеніңіз жақсы. Бисмилля рахман рахим деп, күлху аллаху ахат айтып, мына су әр маған ем болсын деп, сонда ниетпен ішсеңіз, ол су ем болсын. Тамақты жесеңіз, не ішсеңіз, бұл маған шипа болсын деп. Егер жүрек өзі сезет нашар тамақ, бұзылған тамақ жесе, жүрегіңіз есе. Егер әйеліңіз настроение болмай, тамақ сезет, дың-дық деп әкесе, ол тамақ жемеңіздер, ол тамақ у. Бір жерге қонаққа барып, жақтырмай сізге тамақ алып келсе, бүйтіп, шайды бүйтіп, жақтырмай алып келсе, ол тамақ жемеңіз, ол тамақ у. Келістік па? Бірақ Құранда Алла Тағала жазған, сүйікті әйелің сүйіспеншілікпен берген тамақтың бәрі саған халал деген. Шипа. Шипа халал деген, иә? Сондықтан оны ұмытпаңыздар. Екінші айта кетеді, хронический аурулар бәрібір енді жас емеспіз, жастар да ауырамыз біз қазір. Әркім өзінің диагнозын біледі, иә? Біреуінің сахары диабет, біреуінің гипертоническая болезнь, біреуінің давлениесі наоборот төмен. Ең абайлайтын опасный категория давлениесі төмен адамдар. Давление төмендетуге болады, а давление көтеру қиын. Сондықтан оны білеңіз. Давление төмен адамдар қызыл шай осы жақтан алып кетіңіздер. Ол жерде шайдың сапасы нашар. Уже сіз үйрем қалған шай. Сонда үйрем қалған нәрсені осы жерде заваркіні құрғақ шайды алып кетіңіздер. Ол бір. Давление төмен адам крепкий сондай шай, ащы шай ішсін. Кофе енді мен өзім кофе жақтырмаймын, кофе не жылаймын. Бірақ кофе үйренген адам кофе ішсін. Екіншіден өзіңізбен қадымғы әр аудың өзінің дәрілері біледі. Менен жақсы білесіздер. Біреуге энам ішеді, давлениесі бара, біреу каринфар ішеді. Сол дәріні ұмытпай салып алыңыздар бәрін. Срок годности қарап, балдарыңызды свеж алдырып, сонда дәрілеріңіз әркім алып алыңыздар. Ертең маған келіп жүрмеңіз. Менің диагнозым хронический бірденке. Уақытта ондай дәрі таба алмаймыз. Себебі ол жерде арабша мен оқи алмаймын басқа. Сондықтан ол дәрілерді келістік па? Мына фирмаға жүктемей, біз енді құлшылыққа баратымыз, бұл жерде скорый больница емес, сондықтан оны өздеріңіз алып алыңыз. Оны келістік, иә? Так, тағы да айта кетеді. Ол жерде көбінесе көкем айтқандай, суықтан болады, суықтан сақтандық, иә? Прямой кондиционер ұрмайды, мұздай су ішпедік. Әр адамға сүйіспеншілік деп қарау. Ол жерде енді аздырады шайтан. Мен енді болғанымен мен көп информация жинадым. Ол жерде біздің немізді, сабырлығымызды тексерледі ол жерде. Себебі шайтан ол жерде жүреді екен, ол жерде небір аяғыңызды мыжат, анау негірлердің табандары, анау темір сияқты болады екен, адамдар қорқып қойған. Негірлерден, енді әйелдерді біз орыстағы нетеміз. Сондықтан әр адамға, не только біздің тек қазақтарға күлмеңіздер, біз енді көркем мінезіміз. Мен өзі Москваға клинординатураға түскен кезде әкем жарықтық. Осы елге белгілі азамат болған, араб университеті ректоры болған, әкем жарықтық сондай сөз айтты, өсиет. Балам, сен Москваға барасың, ол ғалымның ордасы деген. Қазақтар көп емес деді. Саған қарап, бүкіл қазақ туралы пікір тудырады адамдар. Сонда жүк сап қойған. Сондықтан сен бір бас жоғары болу керексің. Мен библиотекаға барып, біреулер бір кітап оқыса, мен үш кітап оқитын едім. Біреулер жаңы не сұны, сондай әрекет жа. Сондықтан бізге жаңа көкем айтты ғой, тәртіп көрсетейік, очередьпен дегенде, сол сияқты. Әр адам бір соны ол қажылықта күтпей, мұны қазір осы сияқтан шығамыз, осы жерден бастап, соны уже біз бастайық. Тәртіпті, тәрбиелікті. Біз ертең қажылықтан келгенде біз үлгі болуымыз керек. Мен қажы екенмін, төрге отырғаннан ол мен шектелмейді қажы деген. Қажы деген ең үлкен үндемей уағыз дейді. Кешіріңіз, сіздің негізі кіріп кетті. Мен енді білетінімді айтатын халыққа мұсылман деген, мұсылман тек қана намазбен, оразамен, қажылықпен шектелмейді. Ол қарым қатынас. Ислам деген бұл өмір. Сондықтан әр секунд, әр қадам
біз өз өміз үндемей уағыз көрсетуіміз керек. Әсіресе қажылықтан кейін келген соң, мен қажымын деген, ол астағфирулла көкірек болмау керек. Мен қажымын деген оны айтпай қойыңыздар, адамдар айтсын. Қалай? Ол мінезі ұнап керемет болып кетті ол кісі. Ол кісі қажылыққа барып келді деген. Сырттан айтсын бізге. А біз өзіміз қарапайым болып, соны мінезімізбен, сабырлығымен көрсетейік. Ояқта сабыр сақта, бұл жерге келіп сабыр сақтамаған ол дұрыс емес. Ояқтан он есе біз ұқыпты болымыз. Себебі қажылықтан кейін келген соң, мен білем, талай ағаларым, көкелерім барып келген. Шайтан страшно аздырады. Жас жігіттерге, небір келіншектер келеді. Оларға сен комплимент айтқың келіп кетеді. Кісілерге, үлкен кісілерге тақ береді. Ол починел айқайлағысы келеді. Бір-екі хадис, мен өмірімді өзгерткен бір-екі хадис естідім, сол өмірімді өзгертті. Мен енді өзім естідіңіздер жаңа үлкен орталықта, Гранд клиника деген 2 жыл болды, медцентр ашқамын, оны Аллахтың разылығы ашқамын. Ақ халатын дәрежесін көтерейін, халыққа адал қызмет етейін. Мына медсестралар, мейірбикелерді, сендер мейірбике дейді, сонда мейірімді адамдарды жинап, сонда осы бүкіл қалада, облыста, шетелден, сонда мейірімді врачтар жинап. И шариат бойынша халал сертификат алып, сонда біз емдеп атырмыз, иншалла. Көмінесе енді жыныс қатынан бесплодиямен емдейміз, бедеулік. Но бірақ біз онымен шектелмей, любой науқасты қарай береміз, иншалла. Мұны негізі ауырмаңыздар, но если что, консультация керек болса келіңіздер. Аллахтың разылығы жақсылап, адал емдеп өтеміз. Құрсақ қожа ғой, бізге нәпсеттер, бізге сен дем сала береміз ондайларға да. Сондықтан оны бүгінен бастап, соны тренировка келістік па? 5-6 километр жаяу жүрек. Одан шаршамасаңыз көп жүрек. Одан кейін суставная гимнастика, зарядка істеген кезде бүйтіп ұйқысырап, атаңаледінан қажық доктор деген ондай болмайды. Міне, азанда тұрдық па? Альхамдулилла деп тұрдық па? Сразу анау зарядка істедік. Білетіндері, егер уақыт болса, мен бір ертең негізінде қалада тұратындарға кездесуге болады. Дендропаркта ма, жоқ, Қошқар атада ма, біз күніге азанда шығамыз. Қошқар атаға шығамыз, суставная гимнастика істейміз. Өзі группа бар, намазқан достарым бар, 3-4 жігіт. Суставная гимнастика, әр буынды жұмыс істетеміз, күлімсіреп. Одан кейін дыхательный подсигун, восточный дыхательный гимнастика жасаған, өкпемізді жұмыс істетеміз. Одан кейін везден, одан кейін Қошқар атаға суға түсеміз. Ол бүкіл капиллярлар нетеді, кондиционер ештеңеден қорқпайтын боласыздар. Сондықтан күніге, мен оны неге істеймін? Адамдарға, науқастарға мен айтамын, соны істе деп. Мен өзім істемеген нәрсені мен айтпаймын. Сондықтан сіздерге айтып атқан нәрсені мен өзім, ол уже через себя пропустил, оның бәрі әсер етеді, оның бәрі. Келісті ба? Ол өте керемет. Дәрі ішпейтін боласыздар. Осы айтқанын біз істесеңіздер, общем дәріден жайлап-жайлап кетуге болады. Болады. Ауретіңізді жауып кесеңіздер болды ма?